жігіт басып алып қашып кетті. Сен не айта аласың? Сен мені құрметтемесең, мен сені ұруым керекпін ба? Сен әлі көрген жоқсың. Мен көрген туған қатын ретінде айтып отырмын. Сен психсің. Басқаға шыда деп жатырсың. Ол неге шыдамайды? Неге? Бәленің бәрі бізден, әйелден. Жындыханаға мен апарған өзімнің күйеуім. Тоқташ енді, тоқта. Жоқ, енді біздер... Мен шыдадым. Шыда дейміз, да? Ешкімге сандырақтап, ештеңе айтқан жоқсын. Жоқ, енді саралауға біздің ешбір құқығымыз жоқ. Балаға ана да керек, әке де керек. Енесі айту керек. Қызым деп қабылдамайын деген сөздер болды. Иә, атасы айту керек. Қалайша, сіз мысалы баланы қалауы болады. Жүре аласыз? Маған баламды көрсетпейді. Сенің үйіңде балаң бар ма? Мен немерем бар. Сенің ешкімің жоқ. Балам бар, мен баламды бір сағат көрмедім, қазір сағынып отырмын. Ол бір костюм емес. Балаңды сағындың ғой, иә? Ол адам. Тәңір сыйы бермір осы. Гүлайым ханым, сізді не мазалап? Төртінші ұлым онкология дертіне шалдыққан. Өтінген аналардың хатынан... Ішінен бет тіреп бірдеңе шығар. Мүлде байқалмайды. Сіз не істейсіз? Біз анаңыз тездік, мынаңыз деді мақтанғаннан көр. Енді сөзін шыны ол кезде әлі түсінген жоқпын мен. Қазір сізді эфирден көріп отырған адамдар ойлауы мүмкін. Тездетші деп. Сіз де еріктісіз, иә? Ертең сіз қайтып келуіңіз мүмкін деп. Екі рет жасады ма, бір рет жасады? Бір рет жасады. Бүйрек керек қой балаға деп жалынған да кезім болды. Сізге ақша қой салғысы келеді. Соңғы сөзін жазып. Мен көрейін деп. Хирург келіп баламды оқытқан емес. Дәрігерлер қателеседі. Сіздің көңіліңіз керек қой. Сіз бізде қаласыз. Жүрегім сол жерде тоқтап қалды. Қайталамын. Жоғары жағында опухоль бейімса деп тұр. Вот соларға бір база ашылса деген менде де арманым бар. Армысыздар, ұлттық арна көрермендері, эфирде Ниет әлеуметтік жобасы және оның жүргізушісі мен Әйгерім Сейфолла. Біз бағдарламаны бастаймыз. Қазір мен ортаға кейіпкеріміз Гүлайым Абдрахманованы шақырамын. Гүлайым ханым, келе қойыңыз. Қалыңыз қалай? Сәлеметсіз. Қалайсыз? Кеше ғана кездесіп. Бәрі жақсы ма? Аллаға шүкір. Гүлайым ханым, кеше біздің бағдарламадан шыққаннан кейін не істедіңіз? Қандай өзгеріс болды? Бірден неге бардыңыз ба? Жоқ, бұл жерде шыққаннан кейін жұмысқа бардым. Жұмыста барғаннан кейін енді поликлиникада жүрген пациенттер ештеңе ойлауға уақыт та бермейді. Біршама жұмыс жиналып қалған, сол жұмысымды атқардым. Содан қыздар звондап бүгін эфирге шақырды. Ұлыңыз қалай? Аллаға шүкір, жақсы. Көңіл күйі бәрі жақсы. Жақсы, шүкір. Мен сізде енді біз кеше біраз ақпарат алдық сіз жайында, иә? Одан кейін сіз кеткеннен кейін біраз іздендік. Мен сізде анаға басымды егім келеді. Себебі ұлыңызға берілген мүмкіндікті сіз өзге балаға беріпсіз ғой қиып. Мысалы, бала ауырып жатыр, иә, өз балаңыз. Оған тағы операция үшін Кореяға бару керексіз. Бару керек. Қашан бару керексіз енді? Биыл июнь айына шақырды, маусым айына шақырды. Өздері шақырту жібереді. Больницада мынандай уақытта бізде болу керексіздер деп. Былтыр шілде айында бардық, биыл июнь маусым айына түсіп тұр. Қараңыз, енді 4 айдай уақыт қалды, иә? Алла бұйырса. Дайынсыз ба, қаржы жиналды ма? 6 миллион әр барған сайын. Дайынмын деп айта алмаймын, өйткені бірінші ақпан күні бастадым қаражат жинауды. 6 миллион 617 мың, қазір Каспи Голдында 198 мыңдай, ал Билайн номерінде 16 мыңдай бар. Бірақ сіз сенімді жүрсіз, иә? Мен кеше сізді әңгімелескеннен кейін сондай бір сенімді, позитив бар бойыңызда, иә, бір мен сенемін. Иә, сондай бір сенімділік қайдан келеді сізге? Әлі қаржы жиналған жоқ, 4 ай қалды. Мен халқыма сенемін. Әрбір жақсы адамға сенемін. Былтыр да шілде айында кетем ба, май айында бастадық. Қайырымдылық концерт ұйымдастырдық, турнир ұйымдастырдық. Сонда егер де май, мамыр айында, мамыр, маусым, шілде. 2 айдың ішінде 6 миллион теңге қаражат жиналды. Оның ішінде кешеде айтып өттім, ұлттық компания Байтерек 1 миллион 650 берді былтыр. Қалғанын Инстаграммен халқым көмектесті. Жай азаматтар көмектесті, 50 теңге, 100 теңге, 200 теңге. Мүмкін содан кейін қобалжымайтын да шығарын, ойымдамайтын да шығарын. Әрине. Гүлайым ханым, жаңағы мен айтыңызшы, жаңа өзіңіздің балаңызға беріліп тұрған мүмкіндіктен бас тартып, өзге бала емделсін деу кез келген адамның қолынан келе бермейді. Ол кезде былай болды. Қаракеттен
бағдарламадан Қазақстан ұлттық арнасында болған соң күніге звондайды. Ол кезде біз онкология ауруханасында жатырмыз. Айтып өттім кеше 4 айдай бізді шығармайды деп. Басында 4 ай, 5 ай химиотерапия бітпегенше шығармайды. Сол кезде редактор звондап шақырды. Бізге келіңіз, бізге түсіңіз, біз көмектесеміз, қолға аламыз деп. Айналып келіп бір қағаз. Қазақстанда көмектесе алмайды деген. Аружан Сайын ханым өзі де араласты. Онда көмекшілер бар ғой. Аты Светлана. Өзі де қайта-қайта ана мен балаға звондады, сол қағазды сұрады. Әне деді, міне деді, ақыры ол қағазды берген жоқ. Сосын ол қағазды мен аламай отқаннан кейін басқа бір жанды білем ғой. Соған да көмек керек екен. Сосын сол баланың байланысын берді редакторға. Маған болмаса да басқа бір балаға көмектеріңіз тиісін деп. Ол мен ойлаймын, ондай нәрсені әрбір ана, әрбір адам істей алады. Маған бұйырмай тұрды. Сол уақытқа бұйырмай тұрды. Ол неге жанып кету керек дейсіз ғой? Неге жанып кету керек? Мүмкіндік кеп тұрма, басқа бала алсын. Ол бала емделді ме? Аллаға шүкір, операциясын жасап, жақсы дейді. Жағдайларын бәрін біліп тұрасыз ғой? Біліп тұрамыз, сөйлесіп тұрамыз. Әйтеуір жақсымыз дейді, шүкір. Мен болмасам бір бала жақсы. Мен де жаман емеспін ғой, шүкір Алла тағала балам қасымда. Кеше ғана айттым ғой, баламның менің қасында болған, ол әрбір күні маған қуаныш. Ешбір, мысалы, қанша дегенмен сіз адамсыз, сіз анасыз. Ұлыңыз ауырып отырған кезде жаңадай қаржы жинап, өзгелерге де көмектесіп жатыр екенсіз, осы еріктілер тобымен бірге, бірлесіп. Сол осы жиналып тұр ғой, осы қаржы түсіп тұр ғой, осыны мен өз балама 4 айдан кейін операцияға бара жатырмын ота жасатуға деп өз есеп сотыңызға салу деген жоқ екен. 4 айда ала бұйырса жиналады. Қазір ол балаға қажет болса, мен аларнасын қаражатына бере салуға дайын адам. Менде ондай кезде... Бұл сізде бір емес, бірнеше рет болғанға ұқсайды, иә? Болған жағдай болды. Бір балаға 500 мыңдай қаражат керек болды, аларназа өгізе. Шотында 4 миллион 600-дай болды, бірақ ана балаға 500 мың теңге жетпей тұрған кезде алып бере салып, халыққа айттым. Қошемет көрсетейікші осы орайда. Шынымен де бір емес, бірнеше балаға көмектесіп жүр. Сіздің көмектескен Фарида есімді ана біздің студиямызға қонаққа келіп отыр. Фарида ханымды шақырайықшы. Фарида ханым, қайдасыз? Оқысы қазір дайындалып жатыр екен. Фарида жайында әңгімемізді жалғастыра берейік, иә? Фарида ханымды қалай таптыңыз? Сіз оқысы өзі шықты ма? Біз Алтын жебе еріктілер қоры болғандықтан әрбір өз еріктіде бір несі бар, атқаратын ісі бар. Фарида апаймен бізді Нұрия деген ерікті таныстырды. Ол осы студияда отыр Нұрия. Сол кісі айтты, ол кісіге ем керек екен деп. Бір рет Қырғызға барады, екінші рет Новосибирске барады. 5 несі бар. Соған 300 мыңнан Алла бұйырса деп өз айтты. 300 мыңнан бөліп жинап берсек жақсы болар еді деп. Сөйтіп Фарида апаймен таныстық. Ол тек қана менің емес, ол біздің еріктілер тобы Алтын жебенің негізгі несі. Жұмысы болды. Еңбегі болды. Фарида кіріп келе жатыр, қарсы алайық. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Түдеш? Қолымды. Сәлемді. Қалың қалай сен? Қалай сен? Үй, жөнім ау сол. Күшті міндеш, бәріне көрсетш. О, күшті. Инстаграмда парақшасы бар екен, е? Шапағаттың. Шапағат қой, ес шапағат. Жазылып қойыңыздар. Фарида ханым, қалыңыз қалай? Жақсы. Көңіл күй, керемет. Күшті. Айтыңызшы, сізге Гүләйімнің көмегі тиіпті, иә? Жәрдемі. Сол жайында өзіңіз айтып берсеңіз баяндап. Осыдан бір жарым, екі жылдай болды, иә? Бір жылдай болды. Таныстықтарыңыз ба? Біз бұл кісілер өздері мені тауып алды. Телефон нөмірімен шығып, сөйтіп қандай көмектер керек деп басында солай болды. Содан кішкене көмектесіп жүрді. Кейін баланың еміне қаражат керек болды да, мен бұл кісілерге өзім шықтым. Маған осындай қаражат керек болып жатыр деп. Содан жаңағы инстаграмға салып, айтыр концерттер өткізіп беріп, турнирлар өткізіп беріп,
балаға 1,5 миллиондай ақша керек болған. 1,5 миллион? Иә. Ота қай жақта жасалу керек еді? Ота емес, біздікі тек ем. Ем, ем үшін, иә. Сол сіз сәл жылжып, баланы ортаға қарай қойсаңыз, иә. Шапағатты естіп қарап отыр. Сосын бірден жиналып бірден жиналды. Қанша уақыт? Бірден жиналған жоқ, 5 айда, иә. 5 айда 300 мыңға бөліп тастадық. Оның бәрін атқарған жұмыс Нүрия болатын. Өзі айтты, 1,5 миллион теңге керек. 5 ай барады екен. Қолымыздан 300 мыңнан бөлейік деп. Солай ыңғайлы деп. 1,5 миллионды тарс етіп бір уақытта тауып бере алмаймыз. Ол да былай қарасаңыз оңай емес. Бірінші ай мини-футбол турнир болады. Ол жерде ешкімнің біреуден барып не қылып алмаймыз. Турнир ұйымдастырамыз футболдан. Әркім өзі взнос жасайды. Сол сөйтіп бір емін ақша жиналды. Екіншісіне жәрмеңке жасадық. Үшіншісіне қайырымдылық концерт жасадық Енуда. Ақша жиналды. Жиналды. Емін алды. Ақша осы емін алғанға дейін, Гүлайымдар көмектескенге дейін баланың жағдайы қандай болды, денсаулығы? Осылай бойын тіктеп ұстап, басын көтеріп, бәрін жасай алушы ма еді? Коляскаға отырған кезде басын ана бүкір бітіп отыратын, еңкейіп отыратын еді. Былай көтермейтін, еңсесін тік. Иә. Кейін сол еннен кейін әйтеуір кішкене нәтиже болды. Саусақтар ашылды, әйтеуір белін тіктеп отыратын болды. Тамақты өзі ішуге тырысатын сияқты. Тамақты өзі ішуге тырысады, иә. Телефонды өзі қарап. Телефонды Инстаграмға кіріп алды өзі. Парақшасында өзі ашып алды. Парақшасы бар, иә. Жазыламыз. Бүгінгі бағдарламадан кейін Шапағаттың тұрақты оқырманы боламыз. Сен жақсы дүниелер салып отыр, жарай ма? Келісесің ғой? Сен лайк басып отыр, иә. Иә. Аляныңызды біледі ғой. Сіздің ұлыңыздың да парақшасы бар ғой. Бар. Біздің енді ұлымның парақшасы, ол оны жекеменшік парақшасы деймін, өйткені ол жерде жаңағыдай сбор жасаймын. Айтыңызшы, Фарида ханым, мысалы Гүлайым ханым өз баласына да қолдана алады сол қаржыны, иә, сол мүмкіндікті. Бірақ ол сіздің балаңызға, сізге қиып беріп отыр. Сіз осындай қадамға бара аласыз ба? Білмеймін, енді ол кісінің ерік жігерінде менде ондай не жоқ сияқты, енді білмеймін, айта алмаймын қазір. Енді қолдан келсе көмектесуге не жетсін. Әркімге көмектесуге тура болады. Негізі көмектесіміз парыз ғой енді. Айтып тұрсың. Жалпы көп жағдайда кімдер көмектеседі, қол ұшын береді? Көбінесе осы еріктілер көмектеседі. Одан жанашырларымыз бар, тағы да көмектесіп тұрады. Әйтеуір Құдайға шүкір. Бірден бас жаңағыдай бірден ұсыныс тастаған кезде келіспейтін, не үшін тудың баланы, өзің үшін тудың өз жауапкершілігіңді өзіне ал деп айтатын адамдар да кездесіп жатады деп аналар ренішпен хат жазады. Кездеседі. Көп жағдайда кездесіп жатады. Кездеседі. Маған да кездеседі. Сіз қайтпайсыз. Не дейсіз сіздің жауабыңыз? Мен жауап бермеймін. Мен негізі маған жаман балама комментарий жазыватса да мен жауап бермеймін. Білмеймін, мен өзім сондай адам. Неге ол адам? Мен ондай болу керекпін. Мен мықты болу керекпін, мен ұлыма керекпін. Мен өзім нем сондай. Алланың берген сынағы ғой, оны көтереміз. Біреу айтады ғой, біреу, например, үрсе итпен ит болмайсың ғой. Мен ондай жан емеспін. Таспен ұрғанда аспен ұрамын. Наоборот, сол адамға бірдеңе болып қалса, мен барып көмектесуге тырысамын. Дегенмен де күшті қайдан аласыз? Күшті қайдан аламын? Мен адам Алла Тағала жаратқан мінез ғой, оны біреуден аламын демеймін, Алла Тағаланың өзі береді. Күнделікті бір азанда тұрғаным, ол көзімді ашқаным, ұлымды көрген, ол маған уже бір жігер. Шүкір, бүгін басталды. Таңертең оянсам шүкір. Оны маған тек қана Алла Тағала береді. Және барамыз ғой жаңағыдай балдарға, нелерге, солар береді. Кейбір кезде енді ондай емес, енді түсемін ғой стресс, неге сол кезде алтын жебем бар. Алтын жебелік дейді ме, жинала қалайықшы десе аналар проектпен айтып үйіп тастайды. Сонымен хочешь не хочешь оянасың. Сен бүйтіп жатқанда ана жақ не болып жатыр, давай оян деп оянып аласың. Бәріміз енді тас емеспіз ғой. Қанша адам бар сіздерде жаңағы алтын жебеде? 48 адам бар. Барлығы басқа жерлерде жұмыс жасайды, бірақ қосымша. Қосымша.
бәрі ерікті, ешкімге сөздің үшін ол жерде айлық төленбейді, не қылмайды. Өзі ерікті, келет, көмектесем деген адам, бос адам келет, бүгін мен мына жерге барам, нан істеп келейін, нан бітейін деп. Санын білмейді екенсіз, сіз көмектескен адамның. Жаңа мен редактормен сіздің сөйлесіп жатқаныңызды естіп қалдым. Санын. Құлағым өте жақсы естіп. Сіз айттыңыз, мен санын білмеймін, біз көп көмектесеміз ғой деп. Иә, білмеймін, бәрін санап жүрмейміз ғой. Кеше де редактор звондап сұрап жатқан кезде Астанада дейді. Астанада Фарида, біз Ағадырға да барып келгенбіз алтын жебеліктермен. Нұрдаулет деген балаға көмектесуге. Осы 4-5 волонтер кәдімгі Ағадырға барып, басқа қалаға барып, сол балаға концерт ұйымдастырып, ол балаға да қаражат жинап, Ташкентке жіберген жайымыз бар. Фарида апай бар. Сосын ол сияқты тағы да басқа 1-2 бала бар. Мен оны ұмытып кеткем. Тоже ДЦП мен. Кеше жақында осы 2 апта болды, Омар деген балаға қаражат жинап ұмтылатын нәрсе жасаймыз. Жасаған жақсылықты ұмытып кету керек. Сол кезде Алладан еселеп қайтады дейсіз ғой, иә? Мүмкін есте қалмайды. Есте қалмайды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдасақ. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Ниет бағдарламасы. Қалыңыз қалай? Мен кешеден бері қарай осы бағдарламаны көріп отырмын. Мен де анамын, 3 бірдей мүмкіндігі шектеулі бала бағып отқан. Есімім Мина, Атырау қаласына хабарласып тұрмын. Алло. Иә, айта қойыңыз, тыңдап отырмыз сізді. Мен Гүлайым апайға тілерім өте керемет ана екен. Сізге тілегім өте көп. Деніңіз сау болсын. Балаңыз сауып кетсін. Сіз сияқты еріктілер көп болсын. Мен де өзім осы Қырғызстан еліне 8 наурызда емге кетейінде жатырмын. Кішкентай бүлдіршінімді алып, кішкентай Ая қызды 3 жастағы. Мен де осы еріктілерден көмек алдым. Осындай еріктілер көп болса екен, мен де өзім анамын, еріктілер қатарына қосылғым келеді. Ондай мүмкіндік болады ма сізде? Сізден сұрап жатырмын. Мен де анамын, еріктілер қатарына қосылсам дейді. Бізде Instagram парақша бар, алтын жебе волонтерс деп. Сонда номер жазып тұр, сол координаторға звондайды, ол кісі қосады. Бізде бір не жоқ, ананы істеп кел, мынаны істеп кел деген жоқ. Біз қуана бәрін қабылдаймыз. Өйткені қабылдау арқылы өзге аймақтарға да, иә, танысамыз, барамыз. Көмектесуге дайынбыз. Дайынбыз. Әрдайым дайынбыз. Қадірменді көрермен, біздің қазір сіздердің назарларыңызда қазір жарнама, жарнамадан соң біз әңгімемізді жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Үш жігіт басып алып қашып кетті. Сен не айта аласың? Сен мені құрметтемесең, мен сені ұруым керекпін ба? Сен әлі көрген жоқсың, мен көрген туған қатын ретінде айтып отырмын. Сен психсің. Басқаға шыда деп жатырсың. Ол неге шыдамайды? Неге? Бәленің бәрі бізден, әйелден. Жындыханаға мен апарған өзімнің күйеуім. Тоқташ енді, тоқта. Жоқ, енді біздер... Мен шыдадым. Шыда дейміз, да? Ешкімге саңдырақтап ештен әйтқан жоқсын. Жоқ, енді ол саралауға біздің ешбір құқығымыз жоқ. Балаға ана да керек, әке де керек. Енесі айту керек еді. Қызым деп қабылдамайын деген сөздер болды. Иә, атасы айту керек еді. Қалайша, сіз мысалы балаңызды көрсетпейді. Сенің үйіңде балаң бар ма? Мен немерем бар. Сенің ешкімің жоқ. Балам бар, мен баламды бір сағат көрмедім, қазір сағынып отырмын. Ол бір костюм емес. Балаңды сағындың ғой, иә? Ол адам. Тәңір сыйы, бер нұрымсың, тынысым. Ұлттық арна эфирінде Ниет бағдарламасы жалғасып жатыр. Құрметті көрермен, мен қазір біздің келесі кейіпкерімізді шақырамын. Айым Асылбек қызы. Айым ханым, келе қойыңыз. Айым ханым, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, шүкір, рахмет. Сіз Қызылордадан келіп отырсыз? Иә, Қызылордадан. Біздің Астананың, Нұрсұлтанның ауа райы қалай екен? Сіздер жақта көктем шығып кеткен шығар? Бізде көктем, иә. Мына жақта қыс екен. Айым ханым, мен сіздің өміріңізбен танысып отырмын. Сіз де кезінде 2012 жылы алып қашып кеткен екен, иә? Иә. Қыз жолдас болған кезде. Иә. Бөле сіңліңіздің. Иә, бөле әпкемнің. Тойынан. Қалай болып еді? 2012 жылы болды бұл жағдай. Сол тойда
Сіз Шымкентке бардыңыз? Шымкентке, бөлемнің тойына қыз жолдас болу үшін бардым. Сол күйеуінің, күйеу жолдас, ой, күйеу жолдас дейді ғой. Сол күйеу жолдас алып қашып кетті мені. Танымаймын. Бірден тойдың жоқ, үстінде? Жоқ, олай емес мен басынан айтайын. Былай болады, той өтет, енді ол менің жездем ғой, енді жездемнің досы болғандықтан бізді жездемді, бөлемді, мені, барлығымызды мейрамханаға шақырып, екі-үш рет солай бізді қонақ ретінде сыйлап күтеді. Жаңағы жігіт. Ешқандай көңілін байқамадыңыз ба? Басқа көз қарас? Ол жерде, ол уақытта жоқ. Ештеңе. Ол жігіт өзі сондай бір тұйық, момын сияқты көрін. Енді ештеңе білдірген жоқ. Шақырады. Үйден шығамыз. Біз көбінесе анау қылмындап тұрған жігіттерден қорқамыз, иә? Көздері жанап, ойнап тұратын. Ал үндемей жүрген жігіттер істі тезірек тындыра салады. Сондай екен. Шығам. Барлығымыз, мен ол екі-үш рет жаңағы жездеммен, бөлеммен шығам. Бұл барлығы неше күннің көлемінде болды? Бұлның барлығы сол той біткеннен кейін бір аптаның көлемінде болып кеткен жағдай. Солай екі-үш рет бөлеммен жаңағы жездеммен, жаңағы жігіт бар барлығымыз екі-үш рет кафеге бірге шығып, енді ойнап күліп жүреміз. Ол жерде мен артық ештеңе байқамаймын, ешқандай күдік менде болған жоқ. Жездемнің досы ретінде менде енді үлкен жігіт пе еді? Жоқ, менен бір жас, екі жасқа ғана үлкен жігіт. Солай, сосын мені жаңағы Шымкенттегі мамамның әпкесінің үйі ғой, енді мен сол үйде болдым. Мені сол үйден сұрап алды. Қызды, құдашаны мен қыдыртайын, мүмкін рұқсат берсеңіздер деп. Солай қыдыртып жүрді. Бір рет қыдыртты, екі рет, ештеңе байқалмайды. Осылай шығам қыдыртуға, машинаның есігін ашып күтіп тұрады. Машинаға отырам. Не деген джентльмен? Иә, осылай отырам. Жаңағы кафеге барамыз. Барлығы жаңағы артық бір жеке менің өміріме қатысты сұрақтар өте көп. Оны қойылған жоқ десем де болады. Жай қызбен таныс ретінде, құда-құда бала ретінде әңгіме айтып, солай қайтып жүрдік. Ол да бір екі рет солай болды. Сосын тағы да солай сұрап алып кетті. Олар айтады, сіз алып кеттіңіз қайтадан өзімнің қолыма әкеп бер. Енді сізге сені тапсырдым деп, аманат деп жаңағы әпкеміз солай мен тапсырып жіберіп жатыр ғой. Ол я деп уәдесін, жігіттік уәдесін беріп, мен солай алып кетеді. Әншілердің футболы болады деді стадионда. Әншілердің футболына бардық. Одан кейін сізге Шымкенттің балығын жаңағы дәмін татқызайын деп, соғы жаққа барайық, сосын мен сізді еңізге жеткізіп салам деді. Егер қарсы болмасаңыз деді, жоқ, қарсылағым жоқ деп, енді бардық сағат 10 жарымның кезінде, осылай VIP кабина дейді, VIP залда отырған едік. Бір классикалық киімде келген бір жігіт айтты, біз бір жағдайларға байланысты шұғыл жабылып жатырмыз, сіздерден өтініш шығасыздар ма деді. Сосын ойымда ештеңе жоқ, я деп шықтық. Енді жаңағы жігіт мені үйге апарып тастау керек қой, бірақ ол мені өзінің машинасына ота алмай қалды, оның машинасына отырғымыз келді. Не деген сценарий? Да, ота алмай қалды. Сосын қасындағы тағы бір жолдас баласы жүретін, біздің қасымызда жүрген, соған айтты, сенің машинаңа отырайық. Сосын ол айтты, әрине. Сосын жаңағы күйеу жолдас айтты, мен айдап көрсем бола ма сенің машинаңды деп, досына мен айдайын деп. Сосын енді күйеу жолдас өз айдағаннан кейін оның машинаның егесі қасында отыру керек. Мен әдеттегідей артына келіп отырдым. Сол отырған бойым еді, екі жақтан екі жігіт келіп отырды. Мен сонда да ойымда ештеңе жоқ, алып қашады дегім. Олар кімдер деп сұрамаңыз? Отырды, сосын мен бар ойым маған бір жамандық жаңаға. Қалай жасайды? Мынандай жігіт сіз ғой енді, иә? Жоқ, маған бір, енді олар кеп отырды. Бір, өзі сол бір екі секундтың
несінде болып кетті де келіп отыра қалды. Қарайым, қарасам жаңағы қасымдағы, мына жағымдағы жігіт, жаңағы бізге кафені жабамыз деген жігіт. Кешіріңіздер, бір жағдайларға байланысты біз кафені жабуымыз керек деген жігіт отыр да менің қасымда. Мен айтам, сіз жаңа кафеде сол жігіт сіз бе? Сол көрген жігіт емессіз бе десем, қазір түсіндірем, ешқандай қорықпаңыз, біз сізге ешқандай ештеңе, тек мына жерде біз түсіп қаламыз деді. Бізді мына жерден түсіріп кетсін, біз түсіп қалсақ болды, ешқандай қарындас қорықпаңыз деп солай деді. Сосын жаңағы кеу жолдасы айтты, айым ешқандай қорқыныш қорықпаңыз, жаңағы біз Голливудқа кино түсіріп жатырмыз деген жоқ па? Шымкенттің тілі. Тілі орып, беймарау отыра беріңіз деген сияқты. Сіз де беймарау отыра беріңіз. Мен сосын, бірақ жоқ, сонда да қорықтым. Себебі ол районның аты, енді шымкенттіктер болса білу керек, Тельман деген район екен, ықшам аудан тима сондай. Күлі отыр, ана жігіт біліп отыр ойдым. Сондай аудан екен, ықшам аудан. Сол жер, бір жаңағы балалар тастап кетейік деп, бір қараңғы көшеге түсті, жаңа жарық көшеден. Барлығы бір 5 минуттың ішінде болып кетті. Жаңағы сигналды қатты-қатты басты жаңа машинамен. Біз келдік деп белгі берді. Сигнал, иә, неге сигнал басып жатыр, может, деген сияқты енді. Бірақ барлық ойым мен басқа, бірақ алып қашады деген ой мүлдем болған жоқ. Сол келген сәтте білдіңіз бе сонда? Сол сигналды басқан уақытта ворота ашылды. Үйдің барында. Ар жақта той. Иә, ар жағында той болғанда, той емес, әйелдер тұр қазғатар. Музыка болып жатыр ма, мен түсінбей қалдым. Барлығы бір сондай бір астан кестен шығып кеткен бір уақыт болды. Менің өмірім енді қалай, өмірімде демейін, сол бір сәттер қатты бір шоковое состояние дейді ғой, сондай болды. Машинадан түстіңіз бе, әлде түсіп отырып алдыңыз? Түскен жоқ, жаңа кісілер түсті де, маған түсіңіз дейді ғой енді. Сосын мен айттым, мен түспеймін. Не істеп жатырсыздар? Білдім сол жерде, айқайладым жаңағы. Енді болады ғой қыздар, шыңғырып, айқайлап. Телефоныңызды алып қойған жоқ па? Телефоным ол кезде қолымда тұрды. Сол олардың бір мені, мен ол жерден жаңағы сөзімді аяқтап жіберейін. Шыққан себебімнің бірі осы телефон болды да. Менің телефонымды алуға олардың ойына келмеді ма, әлде білмеймін енді ше. Режиссер ана жерде сценарийге қоспаған ғой, телефонды алып кеткен ғой. Мүмкін. Сосын келеді жаңағы әйелдер келіп жатыр, мен енді барымша аяғыммен де теуіп жатырмын, тырнап жатырмын, жаңағы итеріп жатырмын. Әйелдер уже шамасы келмеді ана жерде. Сосын жаңағы қасымда келген екі жігіт мені сол тепкен күйі аяғымды ұстады да, екі аяғымнан ұстап, екі адам осылай, екі жігіт салып алып үйге бірден апарып кіргізіп осылай лақтырды жерге. Есімді бірден жинап алдыңыз? Иә, енді тұрайын десем уже ана әйелдердің бәрі мені бір екі минуттың ішінде қоршап алды. Мына екі иығымнан басып тұр біреуі келіп, мен оған қарай алмай отырмын. Сөйлеп жатыр, ой, ештеңе де емес, бәріміз осылай келгенбіз, біз бақытты болғанбыз, міне отырмыз, 5-6 баламыз бар, өсіп өркендедік, осылай келдік, ештеңе де болған жоқ, болды, басыл деп маған ұрысып жатыр қайта-қайта. Мен айтамын, жоқ, мені жіберіңіздер, мен сіздерді соттатамын, олай қыламын, былай қыламын деген сияқты. Жаулықты тағы үлгердім? Салғысы келеді, мен лақтырамын, салаты лақтырамын, кеп жапқысы келеді, лақтырып отырдым тек. Сосын күшім келмей бара жатыр, әлсіреп. Тек жақындаған адамдардың бәрін тек ол жерде жаңағыдай қатты сөздермен қайтарып, итеріп, тырнап солай отырдым. Сол уақытта бір әйел, кім екен білмеймін, ол үйдің адамы ма, әлде ол бір басқа адам ба. Бірақ әйел адам, үлкен әйел адам, менің осы иығымды басып тұрған әйел адам, мен жаңағы шыңғырып осылай бой бермей жатқанымнан менің бетімнен ұрып қалды. Қатты немен, шапалақпен, есің жина деген сияқты. Қаласың болды, бұл жерге негізі біздің бір әйел күліп айтып жатыр, абырой санады ау деймін өзінің солай істегенін. Бізге қолымызға түскен келіндер ешқашан кеткен емес деп күліп жатыр да бір-біріне қарап. Мен айтамын, вот мен кетемін, көресіздер деген сияқты. Осылай не істедім, уже әлім қалмай бара жатыр. Сосын айттым, мен онда жігітті маған шақырыңыздар, мен сол кісімен сөйлесейін, себебі мен оны танымаймын, білмеймін. Ол мен аманат қып алып кеткен үйден, ана жерден айламен құтылмасам болмайтын болды. Сөйтіп жігіт шақырыңыз. Иә, сосын жігіт аналарын бәрі, сіздер шығыңыздар, мен жігітпен сөйлесем дедім. Шақырдым, оған барлығын енді, менің жігітім бар, мені жібересің ба деген сияқты айтып жатырмын. Ол үн жоқ,
мүлдем ол жігіт сөйлемейді. Тек осылай отыр, мен кешір, мен сені жібере алмаймын. Жақсы көрген ба сонда? Иә, сондайларын айтады. Мен ол жерде ештеңе қабылдаған жоқпын. Мен тек ана жерде оны кінәлау, ұрсу, жаңағы сондай жағдайда тұрдым да. Сөйтті да, онда мен шамалы өзіммен өзім қалдырыңыздар, мен өзіме келіп алайын, сосын тағы да сөйлесермін, бірақ дәл қазір ешкімді кіргізбейсіз. Маған былай айтып жатыр, біз тойды бірден жасап жүреміз, уайымдамаш дейді да, андай бетін ашып, сосын свадьбаны кейінге қалдырмаймыз, бірден жасаймыз, туысқандарың ол жағын уайымдамас, мен қалмаймын деп жатырмын. Мен оны уайымдап тұрған жоқпын дейсіз. Сіздің осы оқиғаңызға байланысты бізге хабарласқан көрермен бар екен. Мүмкін сол жігіт, мүмкін режиссері сол жігіттің. Тыңдайық. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Аха, мен келген қызға сұрақ қояйын деп едім. Сізге келген алып қашқан кезде қайтып кеткеніңіздің ешкім бетіңізге баспады ма? Неге қайтып келдіңіз деп? Өйткені менің құрбымды да алып қашқанда оған ауылдың адамдары, жаңағы жастары маза бермей қойса, қай жерге барса да жаңағы оған бетіне басып қайтып келген қыз ей деп. Жаңа менсінбей ол қызды. Солай сіздерді де отырсыз ғой, иә? Кешіріңіз, сізге сұрақ қойсам бола ма? Мен сіз Шымкент қаласынансыз ба? Қай жақтансыз? Мен Түркістаннанмын. Шымкент қаласы ғой енді. Шымкент оңтүстік Қазақстан облысы ғой. Мен енді сұрағыңызға жауап бере кетейін. Менің бетіме басатындай, мен өз енді қалай айтсам екен, өз аяғыммен оның босағасын аттаған жоқпын. Біріншіден, сосын екіншіден мүлдем көрмеген жер, таныс емес жер маған өте сондай бөгде жер болғандықтан, мен өз өмірім өзімнің қолымда ғой. Маған жаңа елдің сөзі бетке басады. Мен ондайды мүлдем ойлаған жоқпын, себебі өмір менікі. Мен өз өмірімді сүруім керек. Барынша жаңағы айламен қалдым деп отырған себебім, жаңағы қолымда ұялы телефоныммен алдым да бөлеме жаздым. Бөлем сол Шымкент қаласында женский колония дейді ғой. Сол жерде жұмыс жасайды. Оның күйеуі түрмеде, сол ерлердің түрмесінде жұмыс жасайды. Оларға жаздым. Жездеме не бармай қалды, себебі ол жерде оның жұмысына сет ұстамайды екен. Бөлеме жаздым. Бөлеме жаздым. Ол бірден сол жерге келді. Келгенде де бір сағаттай уақыт өтіп кетті олардың өткенін табам дегенше. Себебі жаңағы біздің жігітіміз алып қашқан, барлық келер жолдарға балдарын қойып қойған екен. Не деген жігіт, құдай ау? Қойып қойған. Кім келіп мысалға сұрайды, осы жігіттің үйі қайда, қазір осы кезде қыз алып қашып отыр десе, кері сілтей береді екен балдардың барлығы. Адрестен шатастыру үшін. Солай кіргізбеген, иә. Солай олар тапқан, бір сағат өтіп кетті сол аралықта. Маған қағаз әкеп беріп тұр әпкесі. Мына жерге өтініш, қызым айналайын, жаңа сөздері бар өзінің. Айым, күнім мына жерге жаза ғой, өз еркіммен келдім деп жаза ғой дейді. Енді мен қалай жазамын, өз еркіммен келген жоқпын ғой десем, енді бәрібір қаласың ғой, солай жаза салсашы, екі жақ ерте бастан, екі құда жақ ерте бастан дауласпайық, араздаспайық, қояйық дейді да. Мен олар сізге құда болмайды ешқашан деп осылай уже қоймай жатыр. Тағы да солай әйелдер көбейе бастады. Қазір жазамын, мен өзіме келіп алайын деген айламен отырдым. Осылай отырған болатын. Жаңағы бөлемнің енесі, бөлемнің қайын сіңілісі, оның қайынысы бәрі кіріп келді. Қуанып кеттім орнына. Жаңа кіріп келген жерден өтір қоя тұрайық. Өйткені сіздің оқиғаңыз қазір біздің көрермендерге қызық болып тұрған сияқты. Хабарласқан көрермен бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Мен Шымкент қаласынан хабарласып тұр едім. Айым ханымға айтатын бір екі сөзім бар еді. Айта қойыңыз. Мысалы қазір айтып отыр ғой, бұл айым ханым, жездеммен бірге бір екі рет шықтым, әлгі жігітпен одан кейін жеке де шықтық деп. Сол айымның да болып отыр ғой бұл жерде. Несі бар еді? Мысалы жездесінен шықты, оны таниды, көрді. Одан кейін жеке шыққаннан кейін бізде оңтүстікте сондай не бар, алып қашу. Жеке шыққаннан кейін уже ясный дело ғой, оны алып қашатын. Мына жерде сол бекерге ана жігіттің де өмірін құртты, өзінің де өмірін құртты. Шықпау керек еді онда олай болатын болса. Мына тыңдап, мына сіздің айтып отырғаныңызды тыңдап, мен қазір
телемен қозып отыр да былайша айтқан кезде. Егер үйтіп жігітке үміт отын жағып қойды да ол жеке шыққаннан кейін, нағызында менде көңілі бар екен деп ойлайды ол. Сөйтіп кафеге шақырған бөліп жеке шыққаннан кейін уже ол білу керек, тем более оңтүстікте, оңтүстікте алып қашу деген бар екенін біледі, білмейді емес, әпке сұйықтың келіні екен. Абайлап басу керек дейсіз ғой аяқты ол жақта, иә? Рахмет сізге сауалыңызға. Сіз жауап берсеңіз осы орайда. Мен әрине білем, сол білген себептен ол жігіт менің үйіме келіп тұрып, солардан бірінші рұқсатын. Сіз біздің көрерменге жауап беріп жатырсыз, ол кісі сізді тыңдап отыр. Сіз телефон несін тұтқасын қоймаңыз, жарай ма? Айта қойыңыз. Сол алып қашу бар екен мен бұрыннан білемін ғой енді, себебі шықпау керек еді деп айтты. Неге шықтыңыз? Былай болды. Ол алып қашу мәселесін бар екен мен білемін. Сол себептен мен соған көзімді жеткізу үшін мен алып қашпайтынына енді қалай айтқанда ол енді 2-3 рет шақырғаннан кейін дос ретінде қалай енді мен енді ойламаймын ғой, мені бірек көріп мені қазір алып қашып кетеді екен деген ой менде болған жоқ, себебі мен ол кезде бар болғаны 21 жаста едім. Сіз сенгіңіз келді, соны жоққа шығарғыңыз келді, иә? Жоқ, енді ол біз 2-3 рет жаңағыдай бәріміз бірге шыққаннан кейін жездемнің досы болған себептен жезде үйімізге келіп құдаша деп сыйлап отыр деп ойладыңыз, мықты сендіңіз соған. Мен, себебі менің қалай айтсам екен, солай 2-3 рет шыққаннан кейін ол жігіттен байқаған жоқпын ештеңе. Егер ол маған келіп қылымдағанда мен білетін едім, сосын іргемді бөлек сала берер едім жаймен деп. Егер одан сондай нәрсе байқасам, солай үнсіз ол жігіт сондай бір тұйық жігіт болды. Күтпедім деп отыр. Марал ханым, сіз де әңгімеге аралассаңыз, қыздар көп жағдайда мысалы қалып қойып жатады, иә, босаған аттағаннан кейін. Бұл кісі қалмады. Жаңағы айла жасадым деп отыр, иә, жігітпен сөйлестім деп отыр, хабарластым деп отыр. Өзіне сенімді адам ғой біріншіден. Маған ең бастысы өзімнің сезімім болды деді. Екіншіден жобалай білетін адам ғой. Болашақта бұл адаммен тұра алам ба, тұра алмайым ба деген ой пайда болды. Сол кезде мүмкін жауап келген шығар, бұл менің адам емес, өмір бірақ рет беріледі деп. Негізі көбінесе өкінішке орай ерік жігері төмен, немесе өзіне сәл сенімсіз. Кей кезде адамдар енді мүмкін біреуге қата тиетін шығар, біреуіне бата тиетін шығар, бірақ енді маман ретінде айтайын, қалып қойып жатады. Ар жағын көре жатармыз деген оймен қалады. Мен де мүмкін бақытты болып кетемін. Мен де мүмкін. Бұл жерде астын сызып қоятын сөз мүмкін. Мүмкін бақытты болып кетер, әрине бақытты болсын, мүмкін болмаса. Өмір ол карта емес қой ойнайтын, мүмкін дейтін. Саралай білсе, жобалай білсе. Негізі енді қыздар жазып жатыр ғой, сіз білдіңіз, сізді шақырды деп. Неге шықтыңыз деп? Неге шықтыңыз деп? Мәселе бұл жерде неге шықтыңыз емес. Бұл жерде біз ер азамат жағын көбінесе аз қарастырамыз. Көбінесе әйел адамдар жағын қарастырамыз. Сол кезде ер азамат қаншалықты жауапкершілікті түсінді екен, сондай сценарий қоя тұра, бұл ер азаматта тек эгоизм болды. Менікі, мендік болу керек. Біздің кейіпкердің сезімін ол ойлағанда жоқ, санасқанда жоқ. Егер де біздің кейіпкердің сезімін ойламаса, санаспаса, ертең қалай тұрады бұл кісімен? Тек қана мендік болу керек, себебі маған ұнады, немесе мен қаладым деген ой туындады. Тағы да мен бір айта кететін жайым, әйгерім, осы қызды алып қашып келгенде сол үйдегі ханымдар қаншалықты мойындарына жауапкершілік алады? Қаншалықты біреудің қызын басып осылай ұстауға болады? Бізде өттік деп тұр ғой. Бізде өттік. Әрине әркімнің өзінің өмірі бар, бірақ әрбір адам түсіну керек. Сіз әр адамға сөз айтқан кезде мойныңызға үлкен жауапкершілікпен жүк аласыз. Сол адамның тағдырының жауапкершілігін аласыз. Ертең болып кетсе, ол кісі сізге батасын берер. Болмаса, мүмкін қарғыс алып жатарсыз. Абай болу керек. Адамның ойыны, өмірі ойыншық емес. Мен қалады. Ол дүкеннен ұнаған ойыншық емес, не киім емес алып келе алатындай. Әрине салт-дәстүрге біз бағынатынымыз, салт дәстүрді қазақ халқы болып қабылдаймыз, бірақ әр нәрсенің шекарасы болу керек қой. Шекараны ашық қарай білу керек. Ер азаматтар қыз баланы ұрлайтын көбінесе статистикаға қарасақ өзіне сенімсіз. Неге?
Себебі қызды баланы өзіне қарату үшін энергия жұмсау керек, күш жұмсау керек, қандай да бір іс-әрекеттерге көшу керек. Осылай деп айтуға тағы болмайды. Мен мысалы өз басына өткеннен кейін айта аламын. Менің әкем мысалы анамды алып қашып кеткен. Екеуі бір ауылдың адамы, бірақ таниды. Мен анамнан сұраймын үнемі. Мама, сіз бақыттысыз ба? Десем, бақыттымын, өйткені ауылдағы ең әдемі жігіт мені алып қашты. Сіздің анаңызға ұнаған ғой, ол кісі көрдіңіз бе? Ол кісі өзіне қарағанда. Бұл жақты тағы қарай алмаймыз. Әрине, егер де қыз бала қабылдап жатса, әрине қыз бала я деп атса, бұл жерде әңгіме жоқ. Танымайтын адам баса көктеп, басқа адамды өз ошағына әкеп, сен мен ошағымның осы бір ұстайтын тірегі боласың. Қараңызшы, мен қаламаймын, бірақ сен айта, сен ошақ басының адамы боласың дейді. Ол қандай нәтиже береді? Ол сапа бола ма? Ертең қарым-қатынас қаншалықты берік болады? Әрине берік болып жатса керемет, мен осыны ұмытпау керек деп ойлаймын мен өзім. Оралхан, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдасақ. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Айта қойыңыз. Алло. Алло, саламатсыздар. Сәлеметсіз бе? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Шымкент қаласы Сарыағаш ауданынан хабарласып тұрмын. Шымкенттіктер белсенділік танытып жатыр, дұрыс. Не айтасыз? Қандай сауал қоясыз? Мен Айым ханымға өз жағымнан қолдау білдірейін деген едім. Менде де тура осындай жағдайға ұқсас болған. Мені де алғаш рет алып қашты. Алып қашқанда ондай ештеңе қорқу деген болмасын. Бір рет алып қашты, арадан апта өтпей тағы екінші рет алып қашты. Екі түрлі адам алып қашып тұр ма сонда? Жоқ, бір адам екі рет алып қашты. Қайда келдім, өйткені мен оны сөйлеспеген, таныспаған, көрмеген. Тек Инстаграм желісінде ғана суреттер көріп, лайк басып, өмірде вообще көрмегенмін. Сіз бе лайк басып жүрген? Иә, лайк басып жүрді баста. Сосын ойлаған ғой, мен оны ұнатып жүр деп сосын қашты. Өзім шоқпын, жылап, өз кішкентаймын. Сонымен алып қашып, анама қалмаймын деп екі рет келдім. Арадан ай өтпей, екі ай үстінде мен бір баламен танысып, бір ай сөйлесіп, басқа жігітпен қазір жұмыс құрдым. Аллаға шүкір, бақыттымын. Ондай алып қашу деген нәрседен ешқандай да қорқудың қажеті жоқ. Өміріңіз сіздің әлі алда, бақытты боласыз. Рахмет үлкен. Рахмет, көрдіңіз бе? Қанша пікір бар, қанша көрермен бар, қанша адам бар, сонша пікір, сонша оқиға бар, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Енді мен енді айтайын дегенім, иә, менің өзімнен де болған шығар кінә. Себебі шынымен де мен мүмкін сол жерде туысқаным жіберіп тұрса да, жоқ, мен шықпаймын деп айтуым керек пе еді. Ол менің де кінәм, әрине, түсінемін. Бірақ бұл жерде жаспыз, жаңа қалай айтады оны? Керең ойламайсыздар ол кезде. Иә, маған бәрін жеңіл қарадыңыз. Сізге ұнады сол, иә? Жоқ, маған ең бастысы қаланы көріп, қыдырып, көңілімді көтеріп, солай қайтқан. Бірақ мен сол тереңнен ойламағандығым болып тұр ғой бұл жерде. Ол жігіттен кейін кеттіңіз ғой енді, әпкеңіз алып кетті. Иә, сол жерде төбелес болды, екі жақ кәдімгі осылай жаға ұстасып жатқан кезде мен қашып шықтым. Ол жігіт жауапқа тартылды ма? Жоқ, себебі осылай айтты. Қазір бізде жарнама екен, сіздің қазіргі өміріңіз жайында жарнамадан кейін білетін боламыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Үш жігіт басып алып қашып кетті. Сен не айта аласың? Сен мені құрметтемесең, мен сені ұруым керекпін ба? Сен әлі көрген жоқсың, мен көрген туған қатын ретінде айтып отырмын. Сен психсің. Басқаға шыда деп жатырсың. Ол неге шыдамайды? Неге? Бәленің бәрі бізден, әйелден. Жындыханаға мен апарған өзімнің күйеуім. Тоқташы, тоқта. Жоқ, енді біздер мен шыдадым. Шыда дейміз, да? Ешкімге саңғырақтап ештеңе айтқан жоқ. Жоқ, енді оны саралауға біздің ешбір құқығымыз жоқ. Балаға ана да керек, әке де керек. Енесі айту керек еді. Қызым деп қабылдамайын деген сөздер болды. Иә, атасы айту керек еді. Қалайша, сіз мысалы баланы қалау болады? Жүре аласыз ба? Маған баламды көрсетпей. Сенің үйіңде балаң бар ма? Мен немерем бар. Сенің ешкімің жоқ. Балам бар, мен баламды бір сағат көрмедім, қазір сағынып отырмыз. Ол бір костюм емес. Балаңды сағындың ғой, иә? Ол адам. Тәңір сыйы, бел нұрымсың, тынысым. Ұлттық арна эфирінде Ниет жобасы жалғасып жатыр. Біздің де әңгімеміз өте қызып отыр осы жерде. Айтыңызшы, сіздің жаңа жігіттен кеттіңіз, қазіргі өміріңіз әдемі,
ертегі деймін. Шүкір Аллаға. Иә. Мен бірақ енді ол жерден кеткен мен, сондай менде бір өкініш болды, себебі мүмкін мен жауапқа тартқан жоқсыз ба ол жігітті? Жауапқа тартуға болатын еді, жауапқа тартайық деп байбалам салдым. Бірақ ол менің бөлемнің, жездемнің достар, жан досы болған себептен олар кешіріммен қарауды сұрады барынша. Енді ол жігіт те кешірімін сұрап жатыр ғой. Сізге барып дейді ғой Қызылордаға. Қызылордаға келді, иә. Кешірім сұрады, келіп, бір айдан кейін ба келді, кешірім сұрады. Бірақ мен сол уақытта өкіндім. Мүмкін мен қала салуым керек пе, себебі олар мені қарғап та жіберген шығар деген сияқты қорқыныш болды, болмады емес. Қорықтым, қала беруім керек пе. Бұдан кейін бағын байланып қалуы мүмкін. Иә, сол олар менің сондай наласы, сондай көз жасынан қорықтым. Сол бағымды байлап тастамас па екен деп қорқып жүрдім, бірақ оны ешкімге айталған жоқпын. Бірақ жігіт өзінің жігіттігіне салып кешірімін сұрап келіп кетті. Одан кейін сіз қанша уақыттан кейін тұрмысқа шықтыңыз? Бір жылдан кейін мен сол Шымкенттен мен қайттым. Қайтқаннан кейін бір аптадан кейін мен жұмысқа түстім. Келесі өзім жұмыс ауыстырған болатын. Сол жерден мен өзімнің жігітімді таптым. Өзімнің махаббатымды деп айта берейін. Енді махаббатым ғой. Махаббатымды таптым. Бірге жүрдік бір жылдай. Бір жылдан соң біз отау құрдық. Тура бір жылдан соң. Біледі ме бұл оқиғаны? Біледі. Иә, менің өзімнің жігітім ба, біледі, иә, ол оқиғаны. Жолдасыңыз? Жолдасым біледі, иә. Барлығы біледі. Мен енді мынау көріп отырған осы студиядағы сосын, иә, миллиондаған көрермен көріп отыр. Иә, мен осы сіңлілеріме айтатын ақылым, өмір өз қолдарыңызда. Ешқашан мен алып қашты екен, менің көрген күнім осы екен деп қорғансыздың күнін кешпей, өз өмірлеріңіздің, өз тағдырларыңыздың романын жазатын тек өздеріңіз. Сол себептен қорқудың қажеті жоқ. Мен қазір күйеуге шықтым. Алла берген бір ұлым, бір қызым бар. Бақыттымыз. Ешқандай да жолым болмай қалу, немесе бір бағым байлану деген 8 жылдай уақыт болды. Ондай нәрсе болған жоқ. Шүкір ата енем де, қайын жұртым, барған жерім өте керемет адамдар. Күйеуім де сондай, осы саусақ пен санарлық қыздың арманындағы жігіттер болса, соның бірі менің күйеуім. Сол жігіттің төресі бүгін менің жан-жарым деп тұрсыз ғой, иә? Шынымен де бақытты болыңыз. Бақытты болуға кез келген адам лайық. Шешім нақты керек кезінде қабылдай алу керек деп тұрсыз ғой. Ең басы өкініш жоқ қой? Жоқ. Мен сізді онда үлкен алғысымды білдіріп шығарып саламын. Себебі көп адамдар біздің басымызда талай дүниелер болып жатса да бөліспейміз, иә? Өйткені ұяламыз. Өйткені ел не дейді дейміз. Ал бізге айым бүгін келіп басынан өткенін айтып отыр. Өте әдемі оқиға және ең басы жақсы соңы болды. Иә. Мен сізді шығарып саламын, себебі біздің келесі кейіпкеріміз бар екен. Бақытты болыңыз. Сен не айта аласың? Сен мені құрметтемесең, мен сені ұруым керекпін ба? Сен әлі көрген жоқсың, мен көрген туған қатын ретінде айтып отырмын. Сен психсің. Басқаға шыда деп жатырсың. Ол неге шыдамайды? Неге? Бәленің бәрі бізден, әйелден. Жындыханаға мен апарған өзімнің күйеуім. Тоқташ енді, тоқта. Жоқ, енді біздер, мен шыдадым. Шыда дейміз, да? Ешкімге саңғырақтап, ештеңе айтқан жоқсыз. Жоқ, енді саралауға біздің ешбір құқығымыз жоқ. Балаға ана да керек, әке де керек. Енесі айту керек еді. Қызым деп қабылдамайын деген сөздер болды. Иә, атасы айту керек еді. Қалайша, сіз мысалы баланы көрсетпейді. Сенің үйіңде балаң бар ма? Мен немерем бар. Сенің ешкімің жоқ. Балам бар, мен баламды бір сағат көрмедім, қазір сағынып отырмын. Ол бір костюм емес. Балаңды сағындың ғой, иә? Ол адам. Тәңір сыйы, бер нұрымсың, тынысым. Ұлттық арнада ниет жобасы. Бізде Ғазиза келіп отыр кейіпкеріміз. Бұған дейін де Ғазиза ниет бағдарламасына келген болатын, өтініш тастаған болатын, баламды сағындым деп. Сондықтан көп көрерменіміз Ғазизаны таныды деп ойлаймын. Ғазиза, әп-әдемі болып кетіпсіз. Көз деген жанып тұр. Эфирден кейін, біздің ниеттен кейін өміріміз қалай болды? Не өзгеріс қазір бар?
Қазір я өзгеріс болды. Бірінші осы ниет бағдарламасына келдім. Ниет бағдарламасынан шыққаннан кейін мен Есіл аудандық полиция бөліміне барып, күйеуімнен арыз тастадым. Жаңағыдай ұрып соққан, сол баламды алып берсін деген сияқты немен арыз тастадым. Ол жақтағы кісілермен арыз тастап, жазып отырдым. Содан кейін кешке орталыққа орналастым, дағдарыс орталығына. 5 ақпан күні. Дағдарыс орталығында менің жағдайым жақсы. Барлық дағдарыс орталығының директорына, мамандарына үлкен алғысымды басымды иіп білдіргім келеді. Мен дәл қолдау таппай осындай жылап солай жүрген кезінде дағдарыс орталығының мамандары маған солай көмектесті. Ниет бағдарламасына келді. Біз ол кісілерді шақырдық, ол кісілер келіп Ғайзаға көмек қолын созды. Иә, көмек қолын созды. Бізде психологтар бізбен жұмыс жасайды күнделікті. Мамандар, жаңағы заңгер мамандары жұмысын жасайды. Біздің барлық жағдайымыз жасалған негізінде. Бізге сол 4 мезгіл тегін тамақпен қамтамасыз етіп отыр дағдарыс орталығы. Сонымен қатар жаңағы жатар жайымыз тегін. Мысалға оның өзі бір жаңағы бұл жерде ешкімі жоқ, жаңағы Астана қаласында мысалға мен ешкімі жоқ қой, қай жерге баратынды білмеймін мысалға. Ол ойлаймын үлкен жаңағы көмек деп ойлаймын, үлкен қолдау деп ойлаймын. Сол себепті мен ол кісілерге үлкен алғысымды білдіремін, және сіздерге де үлкен алғысымды білдіремін. Осы жерде қол соғамыз. Иә, шынымен ниет бағдарламасына көмек қолын созуды сұрап, жәрдем сұрап келген жандарға біз барынша рухани, материалдық, яғни заңгерлік көмек көрсетуге дайынбыз. Соның бірі осы Ғазиза. Ғазиза жұмысқа тұрды деп естіп жатырмыз қазір. Иә, 5 ақпанда осы жаққа келдім. Одан кейін эфирге шықтым. Эфирден кейін мен өзім Астана қаласын шын айтқанда оқушы кезінде ғана келгенмін. Одан кейін мен білмеймін. Ал Астана қаласына осы эфирге келгеннен кейін мен ойладым, мен неге тырыспаймын, мен жұмыс істеп неге баламды алуға менің күш жігерім бар, аяқ қолым сау, не үшін мен ары қарай талпынбаймын деп өзім солай шешім қабылдадым. И басында орталыққа орналасқаннан кейін мен көше-көшеге түсіп, жаңа еш жерді білмеймін ғой, барлық жерден кіріп ұялмай жұмыс сұрайтын, даже директорларға да мектептерге кіріп жұмыс сұрағаным рас. Кіріп айтатын, иә, маған осындай жұмыс керек, менің мамандығым бар, менің дипломым бар, мен осындай жұмыс істегім келеді, мен ақша тапқым келеді деген сияқты өзімнің ойымды айтып жеткіздім. Одан кейін мен қазіргі күні балабақшада, Ботақан балабақшасында жұмыс жасаймын. Алғашында мен қай топтармен? Қазір ең үлкен топпен жасаймын. 4-5 жастағы мектепке даярлық тобымен жұмыс жасаймын. Ағылшын, орыс тілі, қазақ тілі, бүкіл пәндерден өзім сабақ беремін. Және балаларды мектепке дайындаймын. Балаларды мектепке қосымшаға дайындаймын. Қазір сенде бірнеше бала бар ғой, иә? Қазір менде бірнеше бала бар, иә. Ғазиза, осы орайда мен Марал ханымды да әңгімеге тартқым келіп отыр. Марал ханым, сіз Ғазизамен бірнеше рет жұмыс жасадыңыз, иә? Иә. Енді бұның алдында Ғазизаның жынды деген, яғни несі болды ғой, анықтамасы. Қандай белгілер байқадыңыз, жалпы қандай баға бересіз? Негізі Ғазизада бұрын тізімде тұрған жоқ деген анықтама болады. Иә, жолдасы енді бір жыл бұрын болған. Одан кейін орталықтағы психологтар Жезера бұл кісімен біраз диагностика өткізді. Диагностика сараптамасының нәтижесіне тоқтайтын болсақ, бұл кісіде ешқандай психологиялық ауытқу жоқ, күйзеліс жоқ, ешқандай депрессиясы жоқ, психологиялық қалпы норма дейді, орташа деңгейде. Міне, ол егер де басқа адамдардың құлақтарына алтын сырға. Адекватты адам өз жағдайын саралай алатын, біле алатын, қорыта алатын анализ. Екінші, енді Ғазизаның өзінен де мінез ерекшеліктерінен бар, енді өзіңіз сырт келбетінен, сөйлеген сөзінен де байқап отырған шығарсыздар өзгерісті. Әрине, бұл мен өткен бір бағдарламада айтып едім, кейгезде өмірді түсіну үшін, өмірдің мәні мен негізін түсіну үшін мүмкін бір құлау керек па дегендей, сондай бір ой. Енді Ғазиза өзі де саралаған шығар бұрынғы өмірін, қазіргі өмірін. Әрине, өзінде сенімділік, өзі жұмысын тапты, өзі іздеді. Бұл не? Жауапкершілікті өз мойнына алды. Енді Ғазиза өзгерді, сүйемелдеу жасаймыз, Ғазиза ары қарай жылжиды. Бірақ біз бір нәрсені ұмытпасақ екенбіз, Ғазиза ана. Міне, осы жан жарасы біраз
кішкене сол толыққырамай тұр. Баласының, анасының жанында болғаны. Ол біздің басты қалауымыз. Ол ғазизанында қалауы, біздің де қалауымыз. Әрине сезіледі, қазір компенсация дейді, орнын толтыру. Бала бақшаға барып, сонда тәрбиеші болып жұмыс істеудің өзі де ол бостан бос емес. Аз да болса, сол аналық махаббатын сол балаларға беріп, бүкіл күшін беріп жатыр. Әрине, ол балаларға өте жақсы, жақсы маман, махаббат, жылу, лебіздерін, сезімдерін бәрін беріп жатыр. Бірақ ол әзірше уақытша. Біраз уақыттан кейін сана оны қайтадан өзінің сол бұрынғы қалпына алып келеді. Себебі сана үнемі тепе-теңдік сақтауға тырысады. Өйткені аналық сезім, аналық қажеттіліктің орнын толтыру қажет. Әзірше бізде осындай, я, ғазиза, енді көріп отыр. Енді ғазиза мен үнемі телефон арқылы хабарласып отырамыз. Бұл тек қана бір ғана жетістік емес. Ғазизада өте үлкен мақсат бар. Бізде мақсат бар, я, ғазиза. Бұл тек қана бірінші саты ғана деп ойлаймыз. Өте керемет маман, білімі өте жақсы. Бұл кісі арғарай жылжу керек, арғарай көмектесу керек деп. Және ғазизаның өзі де біледі. Біз сөйлескенде айтқан болатынбыз. Миллиондаған көрермендер сіздің қалпыңызға түскен, соған өзінің де айтар сөзі бар. Мүмкін біреуге қажет болып қалар. Иә, қазір біздің редакторлар ғазизаның дәрігерімен барып сұхбаттасып келген болатын. Экранға жер салайық. Сен психсің. Жай болай, күнделікті жүрген кезде айта жүрген кезде де маған айтады, сен психсің. Жындыханаға мен апарған өзімнің күйеуім. Алғашқысында да шағымы, бас ауруы, ұйқысыздық, жалпы мазасыздық, және жаңағы депрессия дейді ғой, қозуы сондай сол сияқты шағымдармен келген болатын. Бұл науқаста уже психикалық ауытқулары болып жатқанын байқалды. Және өзін өзі ұстауында, сөзінде, сұраққа жауап беруінде, және осындай тұрақсыздықтары байқалды. Сол нәрселерді шағымдарына сәйкес ол кісіні арнайы жаңағы аудан орталығына психикалық психиатр дәрігеріне жолдаған болатынбыз. Ол дәрігер психический расстройство дейді бізде. Психикалық ауытқу деген диагнозбен ол кісіге арнайы тексерулер жүргізіліпті. Жаңағы психический расстройство деген диагнозы бар. Сол диагнозына байланысты арнайы психиатр маманның дәрігер көмек алып, және сөрден арнайы мемлекет тарапынан берілген тегін дәрілерін алып отырған бұл кісі. Ғазиза хан, ау. Сөйлемей алмай, отыра алмаймын. Біріншіден, маман заңды бұзып жатыр. Біз ешқандай клиент, пациенттің диагнозын айтуға құқығымыз жоқ. Ол кодта тұрады. Екінші, бұл кісінің көрсеткен симптомдары бойынша бұзылуы, өзін ұстай алмасы, ол шок, агрессия, апатияның түрлері. Ал біз күніне неше рет агрессия, шок, апатия, стресске түсеміз. Егер де сондай қалыпқа түскен барлығымызды емханаға жатқыза берсе, не болмақ арты? Екінші, бұл көрсеткіш емес емханаға жатқызатын. Екінші жағын мен айта кеткім келіп отыр. Жаңа босанған әйелде депрессияның түрлері болуы мүмкін, ол жиі кездесетін. Соны маман ажырата алмады ма? Бұл жерде мен үшін, маман үшін өте-өте көп сұрақтар. Бірінші заң бұзушылық, оны айтуға құқысы жоқ. Екінші рет бұл көрсеткіштер ғазизаны емханаға жатқызуға ешқандай бір негізі жоқ. Бұл кісіні танисыз ба? Жоқ, мен бұл кісіні танымадым. Бірінші рет көріп тұрсыз? Иә, бірінші рет көріп тұрмын. Ал мен Шымкент қаласына жаңа өзімнің жатқан жерінен справка келіп көрсеттім ғой сіздерге. Ол жерде әйел кісі болатын. Менің қараған дәрігер әйел кісі. Екі рет солай әйел кісіге барғанмын. Ол Сардарадағы Бақыт деген дәрігер екен. Ол кісін танымайды екен. Кешіріңіз, сіз нен алған жоқсыз ба? Ана мінездемені психолог берген. Мінездемені жоқ, алмадым. Біз заңды түрде қағазда психологтың жасалған, орталықтың психологтың жасаған мінездемесі мен қорытындысын мөр басып заңды түрде соны енді алып үлгермеген шығар, ол құжат бізде бар, көрсетуге болады. Біздің редакторымыз арнайы, енді біз бір жақты қарай алмаймыз, ғазиза. Сондықтан жан жақты қарауға, дұрыс ақпарат беруге біз міндеттіміз. Біздің редакторымызды арнайы ауылға жібердік. Сенің көршілерінің де айтары бар екен. Кешегі енем пышақ ұсынды, атам үйтті, қайным бақтатер деп айтты, ондайларды біз көргенде жоқпыз, естігенде жоқпыз, ондай шығатын үй емес. Енді құдайлығымызды айтайық, көршілік қонымыз бар, ақымыз бар.
бұл түскен жер арнабай ұқсап, жұрт үйтіп келін, қызынан үйтіп күтпейдің, қыздан артық күтті келінді. Ол үйген бірдеңе дейін мәйім. Ешқандай бір бұларды барған кезде, әй, келін мұнандай, мысалы айтып ол қыздай болып жүрді көрді, қыздай болып жүрді. Қаласа жатты, қаламаса тұрды, не істейін десе өз еркімен жүрді ол келін. Ол мақтаға баратын келін емес ол. Кешеге сұхбат бергендегісін онымен 100%-ына да тура деп айта алмаймын. Көп болса 5 айға келін болды ол. Әзиза, бұл сіздің көршілеріңіз, танып отырсыз ба? Мен бірінші көрсеткен әжені таныдым. Ол екі үйден кейін тұратын, үшінші үйде тұратын әже болатын. Ол мен басыма жаңа жаулық салған, мен сол кісінің ақпатасын алам деп жаңа қалып кеткен сол кісі болатын. Ол кісілер жаңа айтып отыр ғой, көршіміз, біз білмейміз деп. Иә, шынымен көршілер ол қалаған уақытында тұратын дейді. Ол кісі көрген жоқ қой. Келін емес еді. Жоқ, мен мақта тергенмін. Иә, мақта тергенмін. Мақтада болғанмын. Сонда бұл кісілердің сөзін сен жоққа шығарасың? Мен ол кісілердің сөзін жоққа шығарамын. Иә, қызындай көреді, ата енесі қызындай жақсы көреді деген рас. Бірақ мақта термеді, 5 ай ғана келін болып осы үйде тұрды дегені жоққа шығарамын. Оның барлығы жалған. Мен өз сөзіме өзім сонда ата енем саған жақсы қарады, иә? Ата енем жақсы қарады. Жаңа тек мен айтқаным, жаңа баламды алуға барған кезінде енем өз-өзіне пышақ жұмсады, пышақ тұстап былай шықты дедім. Және баламды бермей, менен осылай тартып алды деп айттым. Мен ол кісілерді мына жерге әкеліп, менің атам мынандай еді, менің енем мынандай еді, менің күйеуім мынандай болды деп мен олар туралы жаман пікір айтқан жоқпын. Тек баланы алуға барғанымда осылай күйеуім терезеден секіріп баланы алып қашып көлікпен қашып кетті дедім. Осылай атам жаңа баланы жұлқылаған кезде, баланы тартып алғанда менің қолымнан жұлып алып, менің жан жағымнан осылай неғанда мен өзімді қорғағым келді. Осылай баламды атамнан тарттым. Және жаңағы оның бәрі рас болған нәрсе, мақтаға шықпады дегенде өтірік. Мен мақтаға шықтым, үйдің бүкіл тірлігін істейтінмін, сиыр да сауатынмын. Ерте тұрушы мен сіз нешеде? Ерте тұратынмын, иә. Кеш жатасыз, иә? Кеш жатып ерте тұратынбыз бізде. Әзиза, сіздің ата енеңіз туралы жақсы айтып отырсыз ғой енді. Ол кісілердің де сіз жайында айтатыны бар, бірақ оны біз жарнамадан соң білетін боламыз. Ұлттық арна эфирінде Ниет әлеуметтік жобасы. Бізге қазір Ғазиза келіп әңгімесімен, жаңалықтарымен бөлісіп отыр. Ғазиза, жаңа ғана айттық, иә, біз жарнамаға дейін ата енесінде айтары бар екен Ғазизаның. Қазір экранға назар аударсақ. Мен енем өзіне қол жұмсады, пышақ ұстап өзіне қол жұмсаймын деп осылай есіктің алдына пышақ ұстап тұрды. Пышақты ала саппын да, бірақ та оған мен сұғамын деген жоқпын. Өзіме сұғамын деген жоқпын. Анау сол ашумен біреуге істіпті. Баламды алам деген оймен дедім. Шешесі шорнима келдік өтті. Қызына қал дедім Ғазизаға, қамады. Мен жабысып тұрамын ба деп. Екінші мәрте жатсыз айық десем, әкше келіп. Ойбай, бұл өліп болады, үйде түсіп деді. Баламнан ажырасып ажырасып кетсін. Бұл сіздің жақсы көретін ата енеңіз. Не айтасыз? Пышақты былай істеген жоқпын деп сіздің сөзіңіз жоқ. Жоқ, есіктің алдында осылай пышақты ұстап тұрды да өзіне. Сосын кәдімгідей қорықтым мен, ол кісі өз-өзіне қол жұмсап қоя ма деп. Бірақ ол пышақты мен ұстаған жоқпын. Бірақ есіктің алдынан шығып, осында мен қазір машинаның астына түсіп өлем, өзіме пышақ саламын деген сияқты нәрселер айтты. Иә, оның бәрі рас. Оның барлығын сізге балаңызды бермеу үшін айтып жатыр ма? Иә, баламды сол бір жасар еді ғой балам ол кезде, кіп кішкентай болатын. Шырылдап жылап жатты, кішкентай ғана болатын ол кезде. Мен оны тастап кете алмадым. Кішкентай бір жасар баланы өздеріңіз ойлаңыздаршы, қалай тастап кетесіздер. Барлық ана ешқашан баласын тастап кете алмайды. Тіпті ол бір жасар болсын, тіпті ол 40 жасар болсын, ешқандай ана тастай алмайды. Аналық махаббат деген болады. Бірақ сіз тастап жұмыс жасап едіңіз? Тастап жұмыс жасап кеттім. Оның себебі болды, өйткені бірінші менің күйеуім алып қашып кетті, алып кетіп қалды. Одан кейін маған участковыйларға бардым, мен қанша жерге бардым. Участковыйларға барған кезінде маған, сен психбольницада жатқансың, біз саған баланы әпере алмаймыз деген сияқты қылды. Мен қолымдағы справканы көрсеттім, міне мен саумын, мен не үшін баламды ала алмаймын деп көрсеттім. Сол кезде маған соттың шешімі керек, соттың шешімісіз сен ала алмайсың деді. Қанша рет балабақшасынан алып кетуге де барғанмын. Қанша рет күйеуім мен қайным алдынан шығып, осылай баланы бермейміз деп алып кетіп қала беретін менен. Даже өз баламды өзіме көрсетпейтін.
Еще ол мен бір жыл бойы мені учет есепте тұрдым ғой. Психикалық ауытқу бар деген мен есепте тұрдым. Сол себепті мен ешқандай қадамға бара алмадым. Өйткені сотқа барсам да, сот күйеуімнің сөзін сөйлейтін еді. Мысалға, әйелі оның әйелінің дені сау болмаса, баланы күйеуіне береді. Сол сот ол жақта болады. Одан кейін бір жылдың ішінде мен ойландым, мүмкін күйеуім менен алшақта, менен жырақта жүргенде, мүмкін қайтадан мен ойлайтын шығар. Мүмкін маған деген сезімі қайтадан пайда болатын шығар. Мүмкін балам үшін шаңырағымызды сақтап қалатын шығармыз деген. Мен оған бір жыл мүмкіндік бердім. Бір жыл баламды тастап кетсем, мен далаға тастап кеткен жоқпын ғой. Өз әкесіне, атасына, әжесіне тастап кеттім. Ал ала алмағанын олар маған бермеді. Сол көруге де, тіпті көруге де мүмкіндік бермеді. Көруге... Оқыс айтып еді оған азылы біз сөйлескен кезде баланы... Кез келген уақытта көріп тұрсың. Баланы кез келген уақытта көріп тұрсың деп айтады, бірақ мен бала бақшасына барып, баламды енді көріп жатқан кезде мен қолымнан жұлып алып кетіп қалады ол. Бірақ бір жылдың ішінде мен қайта-қайта балама барып жұмыс жасап тұрсам да, мен Алматы қаласынан балам үшін деп жұмысынан сұранып келіп, сол баламды көріп солай тұратын. Бірақ бір күнге менің қасыма бір сағатқа баламды берші деген кезде бермейтін маған баламды. Бермейтін. Айза, жолдасыңызға деген сізде сезім бар ма? Жаңа айтып отырсыз ғой, сезімі оянсын деп мен оған бір жолы... Жоқ, енді ол кезде ортада біріншіден бала бар. Екіншіден ойладым, мен отбасымды сақтап қалуға тырыстым. Көп жерде психологтар да айтады. Ол бірінші отбасы құрасын, сол отбасын сақтап қал деп айтады. Сол өзінде солай ой болды да, отбасымды сақтап қалайын ары қарай деген сияқты. Қайтадан барып қосылғаным да сол. Мен мүмкін осы күйеуіммен ары қарай өмір сүріп кетсем, ары қарай ұрпақ өсіріп сол жерде отырсам деп ойладым. Ниеттендіңіз, иә? Ниеттендім. Бізге хабарласқан көрерменді тыңдасақ. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Иә, аты жөніңізді айтсаңыз. Есімім Айгерім болады. Нұрбектің қарындасымын. Кімнің? Нұрбектің қарындасымын. Азизаның жолдасы. Мен шыны керек бұл кісіні мен көрген емеспін. Бірақ мен Нұрбекпен жиі сөйлесіп тұрам. Мен жақын қарындасы болғаннан кейін көп сөйлесем. Бұл кісіні мүлдем көрген емеспін. Мен осыдан 10 жыл алдын тұрмысқа шығып кеттім. Бірақ Нұрбекпен жиі араласып тұрамын. Бұл кісіні көрген емеспін. Нұрбек үйленетін кезде де хабарласып тұратын да, менімен постоянно сөйлесіп отырамын мен. Бұл кісі қатты ауырды деп жылап жүретін, ол да жылап жүретін. Нұрбек жылап жүретін. Баланы мүлдем алып қараған емес. Ол кішкентайынан мен жеңгем, күндісіні жеңгем қарап жүрді да, бұл Ғазиза қараған емес. Бұл ауырлатыр, больницада жатыр деп айтатын постоянно. Нұрбектің айтуы бойынша айтып тұрсыз ғой сіз, иә, қазір? Хау? Нұрбектің айтуы бойынша айтып жатырсыз, иә, сіз естіген жоқсыз, иә? Нұрбекті естігенде Нұрбек бұл больницаға алып келді да, психбольницаға. Сөйтіп жатқызсам қалай болады, солай ойланып жүрді ол да. Кейін жеңгесі ма, әпкесі ма біреу қосылып келіп, екеуі бірге жатқызды. Ол Нұрбек или менің жеңгем бұны байлап әкеп апарып жатқызған жоқ. Өзінің туыстарынан біреу алып барды. Балаға келетін болсақ, баланы мүлдем бұл қараған емес. Бала қазір үшке келіп атыр, иә? Үшке келіп атыр, бірақ бұл қараған емес. Әйгерім, сіз телефонның тұтқасын тастамаңыз, жарай ма? Ғазиза, сіз не жауап бересіз? Жарайды. Айтып жатыр, баланы мүлдем қараған жоқ. Ол кісі, мен ол кісіні танымаймын, қайын сіңілім болса да, мен ол кісіні танымаймын. Мен кісіні танымаймын. Мен шынымен танымаймын. Ал болып жатқан оқиғаны Нұрбектен естіген шығар да, бірақ ол үйде болып жатқан, мен балаға қарадым ба, қарамадым ба, оның бәрін телефон арқылы естіген шығар да, бірақ айтып тұр ғой, мені танымаймын. Бірақ танымайтын жаңа адамның отбасында оқиғасын қақтан біледі ол. Мен естіп тұрмын, қазір телефоннан сөйлесемін деп айтып тұр да. Бірақ мен күйеуімнің телефоны үнемі баламыз екеуімізде жүретін, осы алдында осы жаққа келерден бұрын күйеуімнің телефоны бізде жүретін. Бірақ мен қарындасыммен сөйлескенін ешқашан хабардар емеспін. Қарындасыммен сөйлесіп тұратын хабардар емеспін. Сіз эфирдесіз ғой, иә? Естіп отырмын. Сізбен сөйлескенімнен енді қараңызшы, Айгерім ханым, сіз өзіңізде Ғазизаны көрмедім, танымаймын, тек Нұрбектің айтуы бойынша білем деп отырсыз, иә?
Иә, иә, жеңгеммен де хабарласып тұрамын ғой, білем ғой. Жеңгеңіз де солай дей ме? Иә, иә, бұл менің шешемді танимын екен ол кісі. Нұрсұлу деген апасы бар. Танимын екен ол кісі. Жоқ, танымаймын. Жеңгем, өйткені мен бір екі рет ауылға барған кезімде бұл кісіні көрген емеспін мен. Нұрсұлу деген апасын сен қалай танымайсың? Танымаймын мен. Мен сізді танымай тұрмын ғой, ол Нұрсұлу. Қалай, сіздер жақын туысыздар ма? Нұрсұлу деген апаңды сен қалай танымайсың? Сәкен деген қайнағаңды танисың ба? Сәкен деген қайнағаны танимын, иә, қайнағаны танимын. Бірақ енді оның қайнағаның туған қарындасымын мен. Енді алыстау ғой, үй жақта тұрады, бірақ бұл кісі қарындасы, сізді басқа жерде тұрады, бірақ ауылда тұрмайды. Бірақ енді сізді жеңгеңіз қарады деп айтып отыр ғой баланы. Жоқ, мен баланы босанғаннан кейін, больницаларға апарып, өзім тексертіп, сөйтіп жүретін өзім қарадым, жеті айына дейін мен қарадым. Бірақ мен ауырып қалғаннан кейін, мен өзімді анама апарған, содан кейін баланы өздері қарағаны рас. Одан кейін мен больницада жатып шықтым. Жеті айдан кейін баланы өздері. Жеті айдан кейін өздері қарағаны рас. Одан кейін қарады, содан кейін больницаға жатып шықтым. Одан кейін де балам жанында болдым. Бірақ кішкене өз-өзіме келгенше, енем маған жәрдем беретін, жаңа балаға мен қарай тұрайын деген сияқты. Жеңгесі ше? Жеңгесі қарады деп отыр ғой, жаңа айтты ғой. Жоқ, жеңгем қараған емес. Енем қарайтын, көбіне балаға енем қарайтын. Сосын жаңа балаға қарады, одан кейін бір жыл ажырасып кеттік, баланы көрмей жүрдім, одан кейін қайтадан қосылдым, бірақ өз балама өзім қарап, шомылдыратын болсам шомылдырып, киіндіретін болсам киіндіріп, бала бақшасына апарып, тіпті прививкаларын бар ғой, екпелерін барлығын салдырып тұратынмын. Бірақ енді бұл кісі алыс, басқа жерде тұратын шығар, мен бұл кісіні қайнағанын танып отырмын, бірақ бұл кісіні танып отырған жоқпын. Әйгерім, мен сізден сұрағым келіп отыр, сіз тыңдап тұрсыз ғой, иә? Сіз егер өзіңіз жеке танымасаңыз ғазизаны, жай ғана телефон арқылы кез келген адам кез келген қалаған ақпаратын айта салуы мүмкін, қалай сенімді түрде айта аласыз? Жаңа жеңгесі ешқандай қарамады деп отыр ғазиза. Енем қарайтын мен балама. Бұл жоқ, сенімді түрде айтам, сенімді түрде мен қазір нечайно сіздердің бағдарламаларыңызды жібермеймін. Бұл кісіні мен танымаймын деп отқаным, мен екі үш рет барғанда бұл кісіні больницада деп айтатын. Енді ауырған уақытында болғанда ол? Ауырып жатқан уақытында мен 10 жыл болды тұрмысқа шығып кеткеніме. 5 баланың анасымын, мен қазір қолымда 9 айлық бөбем бар, жерге қоя алмай сіздермен сөйлесіп тұрмын қазір да. Бір алладан қорқам мен да бұл кісіні өтірік айтуға да, бірақ бұл кісі психбольницада жатып шыққан. Енді мен психбольницада жатып шыққаным үшін жынды деген нем жоқ қой, мен қазір сап салмын. Енді мен бұл кісіні жынды деп кінәламаймын. Енді бәрібір сіз жатып шыққан деп айтып отырсыз ғой. Әйгерім, баланы қарай алмайды деген сияқты айтып жатыр маған пікір. Осы жерде заңгер бар біздің ортамызда. Мен қарай аламын өз балама, өзім қарап кез келген жағдайын жасай аламын. Заңгер мырза, сізде әңгімеге қосылсаңыз. Мен айта кетейін, енді бұл жерде біз Астана заңгерлік және медиация орталығы болғаннан кейін біз заң тұрғыда әрине сіздің құқығыңыз бар толықтай. Жаңағы Қазақстан Республикасының отбасы және неке кодексінің 68-ші бабында көрсетілген екі атана бірдей құқығы бар. 50%-ден бір бірдей құқығы бар. Бірақ та сотқа бергенде біріншіде сотқа дейін бізде татуласу орталығы болғаннан кейін біз татуластыруға тырысамыз. Жаңа сіз де айтып отырсыз ғой, мені татуласуға ойым болды, қандай да әлі де үмітім бар деген сияқты. Біз негізі тек қана бұл ғазизаға емес, психолог. Негізі ол кісілерге де бір психолог, яғни өйткені көріп отырмын телевизордан, ол кісілердің де эмоционалдық тұрғыда кішкене сондай бір агрессия бар ма, сондай онымен де жұмыс істеу керек деп ойлаймын да. Содан кейін біріншіден татуластыруға тырысу керек. И қазіргі таңда ойлаймын, бұрынғы болып кеткен нәрсенің бәрін қазбалаудың оның қажеті жоқ. Уже болатын нәрсе болды. Сіздің қазір мысалы психологтың сараптамасы бәрі бар, мысалы жұмысыңыз бар. Сіз қазір сотқа берсеңіз, түгелдей сіз жеңіп алуға түгелдей құқығыңыз бар. Жеңе алады ғой, сенім. Жеңе аласыз, иә, өйткені бізде көп жағдайда кішкентай бала ол әрқашан да заң тұрғыда 50-50 болғанымен мысалы, бірақ анасымен қараған дұрыс. Өйткені ол практикада да көрсетеді мысалы. Анасын көрмеген бала бөлек болады мысалы. Әкесін көрмеген бала ол әкесін қатты іздемейді ол баласын анасының қасында. Әкесінің қасында анасының бала деген ол күндіз дейді ол. Ол анасыз өмір сүру. Ал егер ол баланы көп жағдайда Алматыда жұмыс істеді, әкесі бағып қақса, үнемі бала бақшаға әкесі апаратын болса,
Жоқ, қазіргі таңда бұл кісінің жұмысы... Балаға таңдау береміз деп айтып еді ғой. Балаға таңдау 10 жастан кейін беріледі. Заңды тұрғыда 10 жастан кейін бала өзінің яғы несін айта алады. Бірақ та оның өзі де ол не емес, тек бала мен осы мамамен тұрам или папамен тұрам деп, оған қарап сол шешім шығармайды. Ол да жан жақты қарайды. Сол үшін де ойлаймын, енді бұрын тұрды тұрмады, оның қазбалаудың қажеті жоқ. Бүгінгі таңда қарау керек та, баланы алу керек. Если жағдай татуласу жолымен келіспейтіндей жағдай болса, сіз онда заңды түрде сотқа беру керексіз. 4 жасқа шейін менің білуімше, көбінесе анаға беріледі бала. 4 жасқа шейін мен білемін. Екіншіден, бұл жерде айта кететін жайт мәселе, ғайзаның жағдайын қарауда емес, немесе оның жұбайын қарауда емес. Бұл жерде біз баланың көзқарасын қарастыруымыз керек қой. Бәрібір балаға ана керек. Анасы қандай болсын, бәрібір ол ана. Соны түсіне алмай жатқан сияқтымыз біз. Нені бөліске салып жатырмыз. Әркім өзінің эгоизм, менікі бір ойыншық сияқты. Ата мен ене біз бермейміз дейді. Ер азамат өзінің шағымын айтып жатыр. Ғазиза өзінің қажеттілігін айтып жатыр. Осы жерде бала туралы айтқан бір адамның аузынан естімедім мен, және интервьюда да естімедім бала туралы. Сонда бұл жерде баланың мүддесі менің ойымша қарастырылып жатқан жоқ. Әркім өзінің мен деңгейінен шыға алмай жатқан сияқты. Осы отбасында. Екінші заңгер мырзаға толықтай қосылам. Мүмкін өткенде бір қандай да бір әттеген әйгәптер болған шығар. Бірақ қазіргі таңда айтып отырсақ, анасынан баласын айырып ғанда со баланың қандай болашағы болады қазір. Ол қалай болашақпен өмір сүрет. Оны ертең не деп айтады? Ертең ол өскенде 12-16-ға келгенде менің анам қайда дегенде сол кісілер не деп жауап береді? Содан әр адамның діңгегі болады, тамыры. Тамырсыз өскен ағаш ол берік бола ма? Ол қандай тұлға болып ертең өсіп шығады? Оның әйелдерге деген анаға деген ертең сенімі бола ма? Сонымен қоса ең бастысы ер азамат психологиялық тұрғыдан Ғазизаның күйеуі бір нәрсені түсіну керек. Ертең анасына деген сенімділік болмаған балада әкесіне дегенде сенімділік болмауы мүмкін. Ертең пубертат дейді, гормоналдық өзгеріске 12 мен 16-ға түскен кезде, мен өзгеріс қазірден бастап мені басталған кезде ол қалай болады? Екінші, баланың біз несін сұрай алмаймыз қажеттілігін. Анаңмен тұрасың ба, балаңмен тұрасың ба, анаңмен ба, әкеңмен тұрасың ба, сұрай алмаймыз жасқа дейін баланы. Өйткені оны ситуационный рет жағдайға байланысты, қазір кімге үйренді, дағыланды, соған кетіп қалу мүмкін. Толық қанды бауыр басу болған жоқ, себебі Ғазизада ондай мүмкіндік болған жоқ. Неге біз баланы анасына бауыр басуға мүмкіндіктен шектедік? Екінші және заңгер мырза мен айтып отырмын, енді мен Ғазизаны сүйемелдеп жүрген соң, кеше де мен заңгер де мырзадаларда болдым, кеңес алдым. Заңгер мырзаларда онда да заң тұрғысынан баласын анаға көрсетпеу, тағы да уголовный дейді қазақша қалай? Қылмыстық қылмыстық да болады. Астары бар екен. Ешбір құқығы жоқ екен. Мені осыны жақсы заңгер алып, ары қарай осы істі апарса. Бірақ ешқандай даудамасыз, егер де саналы адамдар болса... Жаңағыдай, мысалы, телефон қоңырау түсті ғой, туысқанынан, иә? Қаншалықты, иә, мысалы, біреудің телефон арқылы берген мәліметімен ол кісі қазір бөлісіп отыр. Бұл туысқандық сезімі бұл кісінің алдыға шығып отыр ғой, туысқандық сезімі. Кей кезде бір отбасында кекіліс болған кезде бір объект дейді, бір адамды табамыз да, сол адамды барынша басып тастаймыз. Тек қана біз бір-бірімізге деген ол кісі өзінің інісіне, ағасы ғой, бауыр басып, уайымдап отыр. Ал Ғазизаның баласын кім ойлады, кім бауыр басып атыр ол кісі? Кімнің Ғазизаға жаны ашып уайымдайды дейсіз ғой? Ғазизаға бірінші мен үшін, психолог маман үшін, ана үшін бірінші орында бала. Мен баланың мүддесін қарастырып отырмын. Сондықтан мен Ғазизаны сүйемелдеп отырмын. Өйткені барлық балаға ана керек. Бірақ ауыз сөз, мен балалар үйінде жұмыс істедім 5 жыл 8 ай. Сонда анасы келіп тұрады, ішімдікке салынып кеткен, нашаға салынып кеткен. Сонда әбетке берген екі пішенесін жемей, анасы аш соған жүгіреді. Бала әр уақытта әрбір адам, академик Докучаев родологиясын айтқан, өзінің негізін істейді. Неге біз оның негізін қиып тастауымыз керек? Кім бізге ондай құқық берді? Білмей. Ғазиза, сенің қазір қайын ініңнің де пікірі бар бізде. Қарайық, иә?
қайным екеуі жабылатын жаңағыдай. Ұрды соқты деген ондай ешнәрсе жоқ. Қолымыздың ұшында тимеген. Ғазиза, қазір тоқтай тұр. Сенің жауабыңды біз жарнамадан кейін білетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыз. Ұлттық арна эфирінде ниет. Жаңа бізде жарнамаға дейін Ғазизаның қайын інісі Ғазиза жайында пікірін білдірген болатын. Ғазизаның да айтары бар, иә? Ғазиза, қайын інін айтты. Мен Ғазиза, мен олай жақын араласқан жоқпын, қолын ұшында тигізген жоқпын деді. Сен өткенде бізге келген кезде мүлдем басқа ақпарат айттың. Мойындамай тұр біріншіден. Бірақ мен ешкімді осы уақытқа дейін ешкімді жек көрген, онда ештеңем жоқ. Барлығын сол отбасының атамды да, енемді де, күйеуімді де, қайнымды да барлығын жақсы көрдім. Мына шын жүрегіммен, кішкентай ғана жүрегіммен мен оларды шынымен жақсы көрдім. Егер мен осы эфир алдында кешірім сұрағым келеді, егер мен сіздер туралы бір жаман нәрсе айтқан болсам, сіздердің алдарыңызда дұрыс келін бола алмасам, күйеуіме дұрыс жар бола алмасам, мен сіздерден міне басымды иіп кешірім сұраймын. Кешірім сұрағым келді. Өйткені Құранның Ағраб сүресінің 4-199 аятында айтқан, бір-біріңе кешіріңдер, дұрыстыққа бұйырыңдар деген. Міне мен қазір Айнұр Тұрсынбаеваның Тұпсана деген кітабын оқимын. Құралай ханның кітаптарын оқып жүрмін, сол жерде кешірім жайлы көп жазылған, соларды оқимын да, өткен эфирде мүмкін мен сол кезде сол кісілердің жақсылықтарын, маған жасаған жақсылықтарын айтпаған шығармын. Мен мүмкін сол жерде қатты болған шығармын, мен кешірім сұрағым келді. Өткен сол кезде балам дедің, болды. Өткенде балам дедім, басқа ештеңе айта алмадым. Шынымен бірінші эфирде мен шаршап келдім, жол жүріп келдім, шаршап келдім. Не айтып, не қоятынды өзім білмедім, сасқалақтадым біріншіден, қобалжыдым. Ал қайнымды мен осы уақытқа дейін ешқашан жек көрген емеспін. Күйімнің інісі ретінде мен оны жақсы көрдім. Ерке бала деп атын қойдым. Әрқашан екеуміз қалжыңдасып солай жүретініміз. Тек қана бір ғана нәрсе болды, өкпелейтіндей менде сондай нәрсе болды да. Мен мақта тер жүргенде маған 50 литр суды үстіме мұздай суды құйып жіберді да. Аяғым ауыр болатын менің. Үстіме 50 литр құйып жіберді. Сен неге мақта термейсің деп. Сол кезде мен ойладым, неге бұлар маған осылай істейді? Мен оларды жақсы көріп тұрсам, қалжыңдап жасадым деп. Қалай түсіндірді осы қадам? Қалжыңдап жасадым деген жоқ. Осылай құйып тастады да, кейін күйеуіме звондады, қатыныңды алып кет, бұл мақта термей жатыр деп екеумізді ұрыстырды. Кешке ұрыс болды үйде, сол мақта термеді сенің әйелің деген үшін. Кешке ұрыс болды да, күйеміз екеміз, сен басқа әйелдер сияқты емессің, сен балаға қарай алмайсың деген сияқты, сен мақта тере алмайсың деген сияқты. Бірақ сол күні мақтада ең көп терген мен болатын. Бірақ мақта нашар болған, биыл 68 кило мен тердім, ең көп мен теріп барғаным. Бірақ көршілердің айтуы бойынша да, мақта термеді деген оның бәрі өтірік. Мақта тердім мен, мақта терейді аламын өзім. Әкесіз өсіп жаңағында үйде өскенмін, мен мақта теріп ақша табатынмын оқушы кезімде, мектеп кезімде сұранатынмын. Иә, өткенді. Ғазиза, енді жаңағы қайын інінің айтып отырған дегені, ол ешқандай қол жұмсамадым дегенін айтып тұр ғой. Иә, аяғым ауыр кезде жаңа сол мақтада бірінші су құйып жіберді, одан кейін үйге барғаннан кейін күйеуіміз екеуміздің арамызда ұрыс болып жатқан кезде қолымда бала болды мен. Бірақ күйіміз екеуміз жанжалдасып жатқан кезде мен ойлаймын, екі ерлі зайыпты ұрысып жатса, егер арасына ешкім түспеу керек. Арасына ешкім түспеу. Екеуі мүмкін ерлі зайыпты ғой, олар ұрысады, кейін татуласып кетеді мысалға. Бір екі күн ұрысатын шығар, татуласып кетеді. Сол кезде өзгелердің көзінше ұрысушым едіңдер, әлде жеке бөлмелерінде? Жоқ, жеке бөлмеде, өзіміз жеке бөлмемізде ұрысып жатырық қой. Сол кезде қайным келді да, менің былай шашымнан ұстап тұр, шашым орамалым болған, шашымнан ұстап былай тартты мені, қолында баламды алып кетіп қалды да. Сосын күйеуім мені қылқындырып, сондай нәрсе болды. Сол кезде мен қайнымды кішкене кешірмей, жаңағыдай өкпелеп ренжігенім болды. Бірақ мен барлық нәрсесін кешірем. Біз кімбіз? Құдай Алла Тағаланың өзі біздің жасаған күнәмізді кешіргенде біз кімбіз? Бір-біріміздің күнәмізді кешірмейтіндей. Мен барлығын кешірем. Маған қандай жамандық жасаса, мен барлығын кешірем. Ал егер жақсылық жасаса, мен ол жақсылықтың өтемі ретінде біріншіден алғысымды айтам. Рахмет, ата ене, сіздерге осылай күйеуіме алғыс айтам. Мені оқығандарыңыз үшін, оқытқандарыңыз үшін алғысымды айтқым келеді да. Ал енді шынымен жасаған жаңағындай қателіктерім болса, шынымен жасаған қателіктерім болса, мен кешірім сұрағым келеді. Ғазиза. Бірақ басқалардың қателігін мен де кешіруге дайынмын. Ғазиза, бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдасақ. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе?
Алло. Сәлеметсің бе, Айгерім? Сәлеметсіз бе? Қайдан боласыз? Сәлеметсіз бе? Мен мына Алматы облысынан хабарласып тұрмын, Айгерім. Мына өзің ылғи сырласуды жүргізіп жүруші едің, енді мына ниетті жүргізіп жатырсың. Я, апа, не айтасыз? Айта қойыңыз. Мынау, мен саған айтайын дегенім, мына бағдарламаларыңа рахмет. Мына Қазизаға көмектесіңдер. Ол ананы баласынан айыруға болмайды ғой, әкем. Оның шешесі жынды да, баласы жақсы ма ол әулетке? Сонда, менің айтайын дегенім сол еді. Ол, неге олар оған баланы бермейді? Оны баланы бермеуге қақысы жоқ. Баланы анасынан айыруға ешкімнің қақысы жоқ. Ол жында елемес, мен көріп отырмын, әсәйбәт түк түзу сапсау келіншек. Оның жүрегін ауыртпай, Айгерім, көмектесіңдер. Мына Лиман қанымға да рахмет. Мына Қазизаның баласын алып беріңдер. Баласын қайтарып берсін. Ол не қылған әулет ол? Сонда оның шешесі жынды болғанда оның тапқан баласы жақсы болып тұр ма оларға? Апа, апа, сіз Алматы облысынан хабарласып тұрсыз ғой, иә? Ғазизаны танымайсыз. Мен Алматы облысынан хабарласып тұрмын. Ғазизаны тек біздің ниет арқылы ғана танисыз ба? Мен танымайым Ғазизаны, мына. Ешқандай туысқаны емессіз ғой. Жоға, мен танымайым, әке, танымайым. Мына хабарды көріп, сондай зап болдым. Рахмет, апа, сізге. Жоқ, танымайын. Танымайын, Қазизаны. Рахмет, үлкен сізге. Бізге телефон шалып, уақыт бөліп, энергияңызды жұмсап, Ғазизаға жаныңыз ашып жатқаны үшін үлкен алғысымды білдіремін. Көмектесіңдер, Айгерім, деп қояды, иә? Біздің қолда болса, біз ешқандай ананы, әкені баласынан айырмаушы едік. Ғазиза бізге көмек сұрап келді. Біз барынша көмектесіп жатырмыз. 16 орталығына жатқызып, Марал ханыммен таныстырып, психологиялық сүйемелдеу болсын деп. Міне заңгерді шақырып отырмыз ортамызға. Қаншалықты қай жерде шикілік бар, қалайша біз заңды тұрғыда дұрыс көмектесе аламыз. Ештеңені сындырмай. Әрине көмектесуге дайынбыз біз, иә. Мен де айтып отырмын заңгер мырзаға. Жаңа мен тағы бір естіген мынау Есіл ауданының ішкі істер бөліміне тағы бір арыз жаздым дедіңіз ба? Соны дұрыс естімедім. Сонда күйеуіңіз осында ма, Астанада ма сонда? Жоқ, күйеуім осында. Неге бұнда жаздыңыз деймін да? Осында жазса, Шымкент қаласына барады екен ол арыз. Баланы алып берсін деген сияқты арыз жазса. Кім айтты оны? Осы эфирден шыққаннан кейін біз солай күйеуімнің үстінен арыз жаздық қой. Жоқ, сізге кім көмектесті? Сол кезде заңгерлер көмектесті ма? Сол кезде жоқ, осы жерде мен... Егер жолдасы Шардарада болатын болса? Жоқ, бұл кісі енді осында да жаза берге ол. Просто мен ойладым, сіз осы жерде ұрды деп жазды дегенге, осы жерде келіп тағы бір не болды ма сізде деп? Жоқ, ұрғаннан кейін мен осы эфирге келіп тұрмын ғой. Содан кейін осы Астана қаласынан арыз жазып, ол жаңағы Шымкент қаласына ол қағаз жіберілді. Ол өзінің тұрғылықты жеріне барады. Иә, ол тұрғылықты жеріне барған, содан кейін участковыйлар маған хабарласып, осылай баламды тартып алып, телефонымды тартып алып деген сияқты жазғанмын ғой, баламды алып беріңіздер маған деп. Бір күні участковый звондайды, телефонымды алдық деп. Мен айтамын ғой, аға, маған телефон емес, маған балам керек қой деп. Телефонымды алып та ертең анам алып келемін деп жатыр. Ғазиза, мен сізден барынша анық нақты ақпаратты шығарғым келіп отыр, иә? Сіз өткенде айттыңыз, жолдасы мені алып қашты дедіңіз. Иә. Мен келіскен жоқпын, мен оны дұрыс танымайтынмын дедіңіз, иә? Иә. Сол жайында біз ақпаратты көріп алайықшы. Ауылға қайтып келе жатқан кезінде мені үш жігіт басып алып қашып кетті. Осылай немен келе жатыр едіңіз? Автобустан келіп түстім, кейін көлікпен үш жігіт алып қашып кетті мені. Ол жігітті танымайсың? Жоқ, ол жігітті сырттай ғана танығанмен, әпкемнің үйіне барған кезде ол мені сырттай көрген, мені сырттай көрген. Өзі кішкентайынан білемін оны. Жаңағы 7-8 оқитын кезінен де ауылға келіп, жаңағы әпшесінің үйінде жүрген толқын деген, оның үйінде толқын деген жаңағы әпшесінің жаңағы енесі бар, ол кісілер бәрі баста таныстырған мені. Сол кісінің үйіне келіп кетіп, асыл ерім деп жүргені бәрін білемін де, жаңағы бөлелерім бар, сол жерде есіткенмін де. Ол маған бөлелерім айтқан, жаңағы асыл ерім деп жүр, құдашамыз деп те. Сонымен біз телефонмен сөйлесіп, былай жолығып жүргенбіз. Арамыз 2-3 жыл сондай связіміз болған да. Сөйтіп біз таныстық, көрістік, білістік. Бұл жүрген кезінде алып кет, мен өз дайынмын деп те айтты. Біз ол кезде мысалы үшін жаңағы тіршілігіміз бар ғой. Бір 10 күндей ма,
жаңағы кейін келатырмын деді да оқудан, сол кезде күтіп ал деді. Сөйтіп мен алдына шығып Шымкентке барып, сөйтіп жаңағы үш бала болып алып келді деп жатыр ғой, үш бала болып алып келгенбіз үйге. Енеміз звондады маған, әй Нұрбек, мен саған қызымды ұрсын соқсын деп берген бе едім деп. Ғазизаның өзіне беріңіз дедім телефонды. Сөйтіп Ғазиза алды телефонды. Әй не болып жатыр? Жауап, нақты жауап жоқ ештеңе. Мен сені ұрдым ба? Жоқ, мен сені ұрдым ба деп сұрадым. Жоқ деді. Басқаша жауап беріпті енді. Кімнің сөзіне сенеміз? Енді мен барлық шындықты айтайын. Енді шындықты айту үшін эфирге шықтым. Асыл ерім деп атаймын. Асыл ерім деп атамағанмын күйеуімді. Бірінші әпкемнің үйіне мектеп оқып жүрген кезінде мен әпкем үйіне баратынмын. Қыдырып қонақ болып баратын, көбіне сол жерде жүретін, жаңа күйеуімнің келін болып түскен жерім бар, сол жерге мен айтып жатыр ғой, мен кішкентайынан танимын оны деп, өйткені мен постоянно әпкем үйіне қыдырып баратынмын. Сосын барған кезде мен үй әктеп, жаңағыдай терезе сүртіп, солай көзге түсіп жүретінмін де, мен сырт жақтан осы күйеуім көріп жүр, сыртынан көріп жүрген да, солай көріп жүрген. Одан кейін сіздің тарапыңыздан ешқандай не болған жоқ қой, бұл кісіге жаңа күтіп ал деп. Жоқ, жаңында ондай болған жоқ. Просто айтып жатырмын ғой, жаңа әпкемнің үйінде жүрдім, ол мені сырттай таныды. Кейін бір күні жаңдай, енді бәрібір мен ол адамды танымаймын ғой, бір күн маған бір қоңырау түсті Алматы қаласында жүрген кезінде. Содан кейін жаңа танысқан кезінде осы күйеуім болып шықты. Одан кейін мен сені көргім келеді, анамды ертіп барғым келеді деген сияқты нәрселер болды да, ол кезде менің анам үйде жоқ болатын. Кейін сіз сөйлесіп жүрдіңіз? Сөйлесіп жүрген жоқпын. Телефоннан маған хабарласты, Алматы қаласына хабарласты бір рет. Одан кейін анасын ертіп үйге мені көруге бір рет барған болатын, бірақ мен қарсы болдым. Мен сені танымаймын, мен сені білмеймін деп қарсы болып, осылай қайтарып жүргеннен кейін мен Алматыдан қайтып келе жатқан кезде ол мені алып қашып кеткен, осылай күштеп зорлап алып қашып кеткен. Енді асыл ерім ондай деген сөздер болмаған. Енді жалпы лексиконында бар ма? Жоқ мұндай жерде. Өзім келе жатырмын деп айтты деп тұр ғой, осының барлығын қалай болмаған нәрсені болды деп айтуға болады? Бәлкім ұмытып тұрған шығарсың. Жоқ, ұмытып тұрған жоқпын. Алматыдан келе жатқан, жаңа айттым ғой, телефонда телефонда бір рет сөйлестім дедім. Жұмыста ол кезде мен военный часта официант болып жұмыс істейтінмін. Сол кезде бір рет маған осы күйеуім хабарласқан жаңағындай. Жап жақсы сөйлестіңдер қанша? Жақсы сөйлескенде маған қайта қайта хабарласа беретін, хабарласа берді. Сосын мен танымаған адаммен олай қатты жақын сөйлесуге қорқатынмын. Қайтар маған звондама, мен сенімен сөйлеспеймін, мен саған тұрмысқа шықпаймын деген сияқты нәрсе айтатынмын. Солай болды. Кейін Алматыдан келе жатқан кезінде солай алып қашып кеткен. Марал ханым, сіз психолог ретінде, маман ретінде білікті, кімнің сөзіне сенуге болады? Бұл жерде енді Ғазизаның сөзінде де менде маман ретінде толық бір ашылмаған сырлар бар сияқты. Жайлап жобалап айтайын, мен қатты айтпай ақ қояйын, өйткені біз қазір өзгеріс барысында, терапия барысындамыз ғой. Ер азаматында да бар, екі жақтан да бар. Қосып айтты деп айтсақ болады, енді әдемілеп айтайын. Қосып айту бар ма? Екіншіден, кей кезде адам өзінің санасында бір қандай да ой пайда болады, соған өзі сенеді. Ол сол адамға шындық. Бірақ басқа біреуге ол ақиқат, ал екіншісіне ол өтірік болуы мүмкін. Мәселе қазір кім-кімді алып қашып кеткен емес. Мен үнемі айтатымда қайталаймын, өткеннің есігін жауып үлгермесеңіз болашақ ашылмайды. Сондықтан екі үлкен адам, мына кісі енді саналы адам сияқты, көз жанары тоқтатқан, сабырлы ер азамат сияқты, үлкен ер азамат сияқты тыңдаған кезде. Марал ханым, жақсы, қазір балаңызды сағынып жүрсіз ғой, иә? Әрине балам сағынам. Бала бақшаға барған кезінде де балаларды көремін, әр қайсын құшақтап сүйіп, жаңағы қысып сөйтіп жүремін. Одан кейін экранға назар аударайық, иә? Маман алып кетсем ба сені? Барасың ба? Ойбай, түшпесе маманы алып барайын ба? Бармайсың ба маманы? Алып барайын ба маманы? Кімдікі ол? Кімдікі ол? Кімдікі? Кім тұрақ тұр? Папаңдікі. А, папаңдікі ма? Анашым,
Ғазиза. Ғазиза, жыламаңыз сіз. Балаңыздың жеке қалған кезде алып кетсін деп тұр балаңыз. Атасымен отырған кезде мүлдем басқаша. Ол көбіне ата жесінің қасында еркелейді да, бірақ ата жесінің қасында маған мама, мен сені жақсы көремін деген сияқты нәрселерді айта алмайды, өйткені ата жесі оны кішкентайынан егіп, жаңа өсіріп, еркелетіп солай өсірген ғой, бірақ маған барса кішкене қызғаныш болады да ата жесінде. Бірақ былайша бөлек тұрған кезімде тек қана мама, мама деп менің артымнан қалмай сөйтіп жүретін, көбіне мен жеке қалған кезде анама барам деп. Телефонмен де хабарласқан кезімде мамаға айтады, түнде сағат 12-де мен балама хабарласам, сол кезде мама келші дейді, мама мен самолетпен саған барам деп айтады. Мен оның бәрін естеймін, даже балабақшада апайына хабарласам ғой. Қазіргі хабарласып жүрсің? Иә, қазіргі күнде балабақшада апайына хабарласам, хабарласқан кезде балам мен дауысымды естейді, Бегнұр деп айтсам, мама дейді да, ары қарай тоқтамай жылайды. Сосын сол жерде телефон тұтқасын біраз күтіп тұрамын. Сосын апай айтады, балаңыз уже жылап жатыр, жылайды. Одан кейін ары қарай телефонды қоямын, уже сөйлесе алмайды бала деп та, оның психологиясына жаңа мен оны жылатқым келмейді баламды. Менің өзімнің жылап жүргенім де жетеді, балам жыламасын. Просто мен шыдап жүрмін, бәріне шыдап жүрмін. Тек қана олар балам атасы мен әжесінің қасында, главный ең бастысы өзінің сол отбасының ұрпағы ғой ол. Сол жерде дүниеге келді. Содан кейін мен уайымсыз осында жүрмін да. Бірақ журналистерден естідім, күйеуің балаңды беріп жіберетін, баласын беріп жіберетін едік қой деген сияқты сөздер айтыпты. Мен ойланып жүрмін, егер осы эфир болады ғой, эфирден кейін мүмкін алдағы уақытта өзімнің жоспарым бар. Егер баламды шынымен маған беретін болса, барып алып кеткім келеді. Өзім мен дағдарыс орталығында жатам, барлығының баласы бар, қастарына құшақтап жатады. Мен өзім жеке мынандай кроватта бір өзім жатамын, жанымдағы кроват бос тұрады. Сол кезде мен ойлаймын, барлығы мен бойдақсың ба, жоқ солай деп сұрайды да, сен бойдақсың ба, мына жерде бәрі баласымен жатыр ғой деген кезде мен өзім жауап таппай қаламын. Жауап таппай не деп жауап беремін де білмеймін. Өтінемін, маған баламды қайтарыңыздаршы, қайтарыңыздаршы. Өтінемін, маған бала керек, басқа ештеңе керек емес, тек балам. Мен балам үшін бәріне барамын, мен анамын, балам үшін бәріне барамын мен. Мен айта кетейін онда, иә, сіздерге негізінде бізде сот практикасында осындай болған. Бала туылғаннан кейін жаңа мамасы осылай психдиспансерге түсіп, кішкене емделген бір аздай уақыт, кейін күйеуі баланы алып аламын деп сотқа береді. Сонда сот енді бәрін дұрыстап талқылап келген кезде аяғында жаңағы қыз әйелді, әйелінің күйеуі соған сондай жағдайға жеткізген деп сондай диагноз шығарады да, сол баланы анасына берді. Бұл сот практикасында болған нәрсе. Ол сол үшін де мен қазір осы тікелей эфирде болғаннан кейін жаңағы енді Ғазизаның ата апасына, қайнатасына, апасына айтқым келіп тұрғаны сол негізінде бұлай енді оңтүстіктің менталитеті өзі бір бөлек не ғой, енді алып қашу болып жатыр, жаңағы енді баланы бермеймін, енді үйдің ұрпағы деген сияқты сондай. Бірақ та енді адами кейіпті сол енді оңтүстік менталитетіне сай адами кейіпте қалу керек, баланы беру керек те, бір татуласу келісімін жасап екі жаққа да, ол мысалы каникулда сол жерде болсын, былай кезде мамасымен болсын деген сияқты сондай бір келісімге келсе, ертең бұл кісілер бәрі бір бірімен араласатын адамдар болады. Сондай жағдайға жеткізу керек. Бұл сотқа барғанда ешкім жеңбейді бұл жерде. Сотта ертең ол баланы алу керек, оның бәрі өте стресс, ол балаға да стресс. Біріншіден бұл жерде баланың жағдайын ойлау керек деп ойлаймын. Біз көмектесе аламыз ғой заң жағынан, иә? Әрине, ол заңды тұрғыда біз оны жеңіп алу ештеңе де тұрмайды. Сіз бізге көмектесесіз. Әрине, біз көмектесеміз толықтай Ғазизаға. Бірақ та сонда да ойлаймын, сол сотқа жеткізбей біз әлі де Ғазизаның сөзіне сіз сеніп отырсыз ба? Мен бұл жерде мысалы Ғазизаға жоқ, ол кісілерге сенемін деп айтпаймын. Ол мен практикада енді кездеседі ғой сізде. Практикада, бірақ бала анасымен болған дұрыс. Біз тек сондай енді мен көріп отырмын, Ғазизаның қазір мысалы психолог сараптамасы бәрі бар, мысалы жұмысы бар, қазір енді оны сөйтіп баласынан айырып тастауға болмайды деп ойлаймын. Сол үшін ол сотқа берсе ол жеңіп алады ол баланы. Ертең ол ата енесі осы жағдайға зар болып қалмасын деп ойлаймын. Ертең келіп көре алмай,
біз көре алмай жатырмыз, қайсы бізге көрсетпей жатыр деген жағдайға жетпес үшін. Сол үшін келісімге келу керек. Ғазизаның баласына байланысты тың мәліметтерді, мәселені ертең біз бағдарламамызда жалғастыратын боламыз. Бүгінше осы бағдарламамызды аяқтаймыз. Ниет бізден, амал сізден.